бәйтерегім сен еді, бір бүршігің мен еді. Қолым қысқа демедің, қолтығымнан демедің. Рахмет туған не. Қазақ деп соққан жүрегім, қазығыңның бір едім. Тайғағында тағдырдың, табанды саған тіредім. Рахмет туған не. Рахмет саған туған е. Қасиеттім киелім, жаралған сенен сүйегім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Рахмет саған туған. Еркеледім есірді, ессіз көзсіз көсілді. Еңіреп кетті ау есілгі, бәрінде соның кешірді. Рахмет туған не. Балалығым қалса да, қателік деген қаншама. Жүрмін ғой әлі еркелеп, шашымды ақшаң шалса да. Рахмет туған ел, рахмет саған туған ел. Қасиеттім киелім, жаралған сенен сүйегім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Рахмет саған туған ел. Қасиеттім киелім, қасиеттім киелім. Жаралған сенен сүйегім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Рахмет саған туған ел. Рахмет саған туған ел. Рахмет саған туған ел. Иә, береке бірлігі бұзылмаған бейбіт күн үшін тәуелсіз елімізге рахмет. Кең байтақ жері, көгілдір көлі, қазыналы елі бар Қазақстан баршамызға құтмекен. Бұл дүниеде біздің бір ғана отанымыз бар, ол тәуелсіз Қазақстан. Қайырлы таң, көрермен. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Біз өздеріңізбен біргеміз, бүгінгі күнді бірге бастайық. Иә, шекарамыз бекітілді, айбынды армиямызды құрдық. Елдігімізді білдіретін ұлттық рәміздер қабылданды. Өркениет көшіне ілескен халқымыздың ырыс несібесі артып, ұлы дала елі дамудың даңғыл жолына түсті. Арқа төсіне тәуелсіздігіміздің символы елордамызды орнаттық. Мұның барлығы бейбіт күннің жеңісі. Әдеттегідей таң шолпан өздеріңізбен бірге арна қосулы болсын. Әлем асханаларының этикеті, тамақтану мәдениетін қаншалықты сақтап жүрміз? Мишлен жұлдызы жайлы қызықты деректермен бөлісеміз. Айлардың султаны Рамазанның басталуына санаулы күндер қалды. Күллі мұсылманның ұлттық мерекесі жайлы арнайы бейне топтама.
Уақытым жоқ. Бұл сөзді күніне қанша рет айтасыз? Уақытты жоспарлап, мақсатқа жетер қадамдарыңызда айқындадыңыз ба? Тайм-менеджмент туралы айтамыз. Бейбіт күннің батырлары өмірін қатерге тігіп, өрт құшағына енетін мамандар иелерінің бір күнін көрсетеміз. Шымкент циркі алғаш рет елордаға гастролік сапармен келді. Бас қаланың тұрғындары мен қонақтары эксклюзивті шоулардың куәсі болады. Мінекей осы және өзге де қызықтар алдағы 3 сағатта. Мамыражай мамырдың 2-ші күні бүгін. Бау-бақшаның алғашқы жемістері де базар сөрелеріне шыға бастады. Ерте піскен құлпынай мезгілі және де қымбатты көрмен біраз уақыттан соң шабдалы мен шиенің де уақыты келеді, сол уақытты мен асыға күтуде. Иә, дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың, Ирина. Тек жеміс-жидек таңдауда өте мұқият болу керек. Мәселен, құлпынай алғанда әуелі көлеміне мән беру керек. Үлкен көлемдегі құлпынай тыңайтқышпен өсіріледі. Құрамында химиялық заттар өте көп. Иә, тым солғын және тым қою қызыл түсті жидекті сатып алмаңыз. Ең пайдалы тәтті жидектің түсі ашық күлгін келеді екен. Және жылтырап тұрады деп айтады мамандар. Негізі құлпынайдың құрамында А, Б, С дәрумендері көп, және магний мен калийге бай жидектердің бірі. Сондықтан сатып аларда әуелі иісін көру керек. Хош иісті жемістің иісі жаңағыдай балғындығын білдіреді. Сондықтан қымбатты көрермен мұқият болыңыздар. Сонымен қатар құлпынайдың тісті ағартатын да қасиеті бар екен. Өте тамаша ақпарат. Көктем мезгілінде тәбет шақыратын жеміс болып табылады. Ендеше осы мезгілдегі дұрыс тамақтану қағидаларында біле отырайық. Тілшіміз Арайлым Нұрланқызы пайдалы тағамдарды тізбектепті. Көктем ағзаның әлсіреп дәрумен қажет ететін мезгілі. Бүгін біздің Арайлым шуақты күнде ағзаға нәр беретін азық түлікті түгендеп, оның құрамына зерттеу жүргізе. Көктемде цитрусты жеміс жидекті жиі жеңіз. Мандарин, лимон, апельсин құрамы С дәруменіне бай болғандықтан буын ауруларының алдын алып, асқазанның шырышты қабатын жақсартады. Және жеміс құрамындағы пектин химиялық элементі ағзадан токсиндерді шығарады. Мезгілде жемістен бөлек айран, сүт және йогурт ішуді әдетке айналдырған жөн. Себебі олар ішек микрофлорасына ерекше әсер беріп, көктемгі суықтан сақтайды. Көктем мезгілінде мынау созылмалы аурулардың бәсеңдеуі мүмкін. Сосын көзіміз қарауытып, бас айналып, қан қысымы тағы көтерілуі мүмкін. Құмыз келі, басымыз айналып, тез шаршайтын болсақ, ол үшін Б тобының дәрумендері керек. Ол мынау күнделікті біздің макарон өнімдерінде, нан тағамдарында, бауырда, етте өте көп болады. Көкөністер мен жемістерді қолданған қазір дұрыс. Мынау капуста бізге өте жақсы пайдасын береді. Бірақ та оларды пайдаланғанда біз салат түрінде, яғни жаңағындай шикіде, сәбіз, қызылша, қырыққабат секілді көкөністерді пайдалансақ, ол ағзаға өте пайдасын алып келеді. Диетолог ұсынған орам жапырақ С және Е дәруменіне, калий мен кальций, магний, йод секілді элементтерге бай. Сондай-ақ 100 грамм орам жапырақта 22 килокалория бар. Ал сәбізде В дәрумені, калий мен магний элементі кездеседі. 100 грамм сәбіз 32 килокалорияны құрайды. Көктемде ағзаға қажетті азық түліктің барлығын дүкеннен сатып аламыз. Дегенмен бұл өнімдердің қайдан келгені, қай жерде, қандай жағдайда өсірілгенге аса мән бермейміз. Біз ұсынған пайдалы элементтер өнім құрамында сақталған ба? Мүмкін денсаулыққа зиянды күшейткіштер қосылған болар. Сапасын бірге саралап көрейік.
сіздер сапа ұлттық қоғамына алып келген азық-түлік сапасы жоғары дәрежеде деп айта аламыз. Бірақ соның ішінде сүт айран алған кезде ультрапастерленген сүттен гөрі пастерленген сүт алғанды біз тұтынушыларға кеңес береміз. Және де алма, банан, және де цитрусты жеміс-жидектер туралы айта кететін болсақ, олардың да сапасы өте жақсы дәрежеде, сақталу жағынан және ешқандай кемшіліктері жоқ, жақсы сақталған. Тамақтану тәртібін ұмытпаңыз әр күні. Yeah, біздің әріптесіміз Арайлым Нұрланқызының жасаған бейне үзігі сіздерге де пайдалы болды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, бізде айтылар пайдалы кеңестер өте көп, сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Алдағы 3 сағатта біз сіздерге солардың барлығын тізбектеп ұсынамыз. Қазір арнамызда шағын аңдатпа, одан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таң Шолпан, мамыражай мамырдың керемет таңында бізбен бірге оянып жатқан барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Тікелей эфирде Таң Шолпан, бізге хабарласыңыздар 75-78-22 біздің байланыс нөмірлеріміз. Астана қаласының коды, яғни Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Жалпы жаңа тамақтану жөнінде айтып отырмыз ғой. Тамақтану мәдениеті әр елдің негізгі салт-дәстүрінен хабар береді. Солай ғой, иә? Қыздар, Мишлен жұлдызы туралы естулерің бар ма? Әрине. Жалын, бұл аспаздардың Оскары. Мишлен жұлдызын алған аспаз еленген мейрамхана әлемде теңдесі жоқ болып саналады. Және Мишлен жұлдызын еленген мейрамханалар өте аз. Оған қол жеткізу үшін кез келген аспаздың арманы, және де дәл осындай аспазға ие мейрамханалар бүкіл әлемге танымал болады. Мен білмейді деп ойладым қыздар сендерді. Мен өзім оқып келген дүниені айтып берейін. Тарихқа бұл ұғымды 1900 жылы Андре Мишлен енгізген екен. Әуелде бұл автомобиль шиналарын жарнамалайтын нұсқаулық болған. Оның ішінде жүргізушілікке қажет жерлердің тізімі жарияланған. Кейін нұсқаулық Франциядағы жақсы мейрамханалар мен аспаздардың өнерін бағалайтын нұсқаулыққа айналған. Мишлен гиді 20-шы ғасырда үлкен сұранысқа ие болды. 3 жұлдыздан құралған шкала арқылы әлемдегі ең мықты аспаздар мен мейрамханалар анықталды. 1 жұлдыз мейрамханадағы тағамының дәмді екендігін білдіреді, 2 жұлдыз тамақтың дәмді әрі қызмет көрсетудің сапалы екенін айғақтайды. Ал 3 жұлдыз бас аспаздың әлемде танымал кәсіби маман екендігін, мейрамхананың ең жоғары қызмет түрін көрсете алатындығын білдіреді. Мұндай мейрамханаларға саяхатшылар 2-3 ай бұрын орын алып қояды, және жұлдызы бар аспаздар әлемнің ең атақты және де ауқатты бай адамдардың қатарына кіреді. Мишлен жұлдызын иелену спорт сияқты, медальді немесе белдікті жарысып аласың, қызмет нашарласа бірден жоғалтасың. Шетелде аспаздың тағамын, мейрамхананың сапасын тексеретін сарапшылар бар, иә? Олар бізде де бар. Кез келген сәтте астыртын келіп тексеріс жасайды. Франция, Германия, Италия, Испания, Нидерланды, Бельгия, Жапония елдерінде Мишлен жұлдызы қатты бағаланады, және сол талапқа сай мейрамхана бизнесі дамыған. Ендеше Мишлен жұлдызына үнемі таласқа түсетін италиялық асхананың ерекшеліктерін бірге білейік. Қайырлы таң, құрметті көрермен, бүгін сіздермен этикеттің отаны саналатын Италия асханасына қатысты қағидалармен бөліспекпін. Италиялықтардың біздің халыққа ұқсас бір түсі, олар кешіккен адамға кешіріммен қарайды. Егер шақырылған асқа 15 минут кешіксеңіз, олар үшін соншалықты әдепсіздік саналмайды. Бірақ одан көп болмағаны дұрыс. Кешіріңіз. Мына спагеттиді бір. Тағы бір ұқсас қыры, олар тамақты біздің ауылдағы апаларымыз сияқты асықпай отырып ішкенді ұнатады. Италияда түскі үзіліс 3 сағатқа созылады. Сондықтан осы бір елдің асханасына бара қалсаңыз, асығыс тамақтанып, дереу шот төлеп, орныңыздан тұруды ойыңызға да алмаңыз. Бұл мейрамхана қызметкерлеріне және осы ұлтқа құрметіңіздің төмендігінен хабар береді. Таңғы асқа сүт немесе капучино, жеңіл тіске басар алсаңыз жеткілікті. Ал спагеттиді италиялықтар шаншықының көмегімен жейді. Туристер мен өзге ұлт өкілдеріне қасықты пайдалануға рұқсат етіледі. Оң қолыңыз
қолыңызда шанышқы, сол қолыңызда қасық. Я, бұл қасықты сол қолға ұстауға болатын бірден бір жай. Айта кетерлігі, спагеттиге қосымша салат тапсырыс берудің керегі жоқ. Сондай ақ қандай да бір соус сұрау да орынсыз. Өйткені керек дәмдеуіштердің бәрін аспаз өзі қосып, сізге дайынын әкелді. Ал сорпалы тамақты италиялықтар суық мезгілдерде ғана ішеді. Сондықтан жаздың күні Римге саяхат жасап, сұйық тағам ішкіңіз келсе, мейрамханалардан таппай қалуыңыз әбден мүмкін. Тамақтанар алдында десертке тапсырыс бергеніңіз орынсыз көрінеді. Ал жұмыртқаны жейтін кезде италиялықтар пышақты пайдаланбайды, өйткені ол қасиетті ас саналады. Ал пиццаны қолмен жегенді жөн көреді. Ал тамақтан кейін соус пен нан сұрасаңыз, аспазға өте жоғары баға бергеніңіз. Сонымен Италия асханасына қысқаша шолуыңыз осы. Қай елде жүрсеңіз де әдет құрпын білуге тырысыңыз. Бұл өзіңізді жайлы сезінуге әсер етеді. Иә, табетті ашатын бейне материалдардың бірі екен. Әріптесімізге көп-көп рахмет айтамыз. Және бағдарламамызды тағы бір жаңалықпен жалғастырсақ. Кеше еліміздегі алғашқы лоукостер Fly Arslan әуе компаниясы алғашқы рейсін орындады. Ұшақ Алматыдан Нұр-Сұлтанға ұшып келді. Иә, көптен күткен рейсті жолаушылар мен компания қызметкерлері арнайы сән салтанатпен қарсы алды. Су бұрқағы атылып, ұшақ сәтті қонды. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар, су бұрқағы атылып, Алматыдан ұшып келген ұшақты қарсы алды. Бүгінгі күнге дейін бұл рейске 45 мыңға жуық билет сатылған, әзірге 6 бағыт бойынша әуе рейстері жасалады. Әуе компаниясы биылғы жылы 700 мыңнан астам адам Fly Arslan-ның тұрақты жолаушысы болады деп жоспарлап отыр. 180 орындық Airbus A320 ұшағы көріп отырғандарыңыздай мінекей сәтті келіп жетті. Ал 2020-2021 жылдары әуе рейсі Ресей, Грузия, Өзбекстан және тағы да басқа жақын шетелдерге қатынайтын болады деп жоспарлануда. Иә, жолға шыққан барша көрерменге сәт сапар тілейміз. Сал бағдарламаны ары қарай мамандық сыры айдармен жалғасақ деп отырмыз. Тілсіз жаудан адам өмірін арашалап, басын қатерге тіккен батырларымыз көп бүгінде. Өрт сөндіруші маман атану екінің бірінің қолынан келмейтін дүние. Батылдықпен жауапкершілікті талап ететін мамандардың бір күнін тілшіміз Сымбат көріп қайтты. Кезек берейік. Өрт сөндіру бөлімінде 2010 жылдан бастап жұмыс істеп жатырмын. Қазіргі таңда бөлімше командир болып жұмыс жасаймын. Өрт сөндіру саласына досымның арқасында келдім. Ең бірінші вызовқа барған кезде әрине кішкене қорқыныш болады. Бірақ жыл сайын келгенмен қорқыныш сейіледі, жоқ болады. Өрт тілсіз жау болғандықтан онда ешкім алдын ала болжап айта алмайды. Қанша уақытқа созылатын, қанша күн болатын. Үш күн сөндірген өрттер болды. Таңертең барып, бір тәулік бойы жүрген өрттер де болды. Оған жұмысымыз болғандықтан оны біз төземіз де және де істейміз. Таңертең келгенде бірінші қару жарақтар бәрін дайындап тексеріп, документтерді тексеріп, күнделікті және де класта біз күнделікті сабақ өткіземіз. Өз миымызды шатықтырамыз. Күнделікті жаттығу жасаймыз таңертең 11-ден 12-ден 1-ге дейін. Тек қана физикалық жағынан емес, оқу білім жағынан да және де бізде жылына бір рет немесе екі рет екіге бөліп оқуға жібереді. Бірінші медициналық көмекке үйретеді тоже, бөлімше командирлерін, өрт сөндірушілерді үйретеді. Және де психологиялық тұрғыдан арнайы сабақтар бар, соларға барып қатысамыз. Таңертеңгі күнделікті сменаға түскендеміз, машинаның әрбір жабдығын тексеріп қарап, бәрі орында ма, сынған, сынбағандарын бәрін тексеріп аламыз. Міне, бұл жерде 8 тонна су болады. Ол секундына 70 литр су береді. Ішінде 7 адам отырады, 7 өрт сөндіруші отырады. Өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары болғандықтан бірінші біздің алға қойған мақсатымыз ол адам өмірі. Міндетімді мен жеткіздім деп ойлаймын. Алдымен мақсаттарым
енді орындалды деп айтсам болады. Бірақ енді әлі жас болғандықтан әлі алда бәрі деп ойлаймын. Біраз жетістіктерге әлі жетеміз деп ойлаймын. Иә, бізде мамандық сыры айдары әр түрлі мамандықтың дәл осылай қыр сырына бойлауға тырысады. Сондықтан да құрметті көрермен, бізді құтқаратын осындай азаматтардың еңбегі еселене берсе екен деген тілегімізді білдіреміз. Құрметті көрермен, бізде қазір шағын аңдатпа, одан кейін қызықты сұхбатқа куә боласыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Браво! Бәрекелді! Құрметті көрермен, біздің студиямызда Шымкент циркінің әртісі Абылай Көпбаев. Және де тағы да цирктің қонақтары бар. Келіңіз, төрлетіңіз, көп-көп рахмет. Бүгінгі күн сіз үшін өте сергек басталған сияқты. Таң жарық болсын. Қымбатты көрермен, мінеки өздеріңізді көріп тұрған де, бүгін біздің студиямызда қонақта Шымкент циркінің әртістері және де әкімшісі Ғалымжан Есенов. Сондай-ақ жаңа ғана жалын таныстырып өткен бізге әдемі өнерін көрсеткен Абылай Көпбаев. Сондай-ақ біздің студиямызда қонақта тағы бір тосын сый бар және де бұл қонақтан біз алдағы уақытта қонаққа де сұрайтын боламыз. Солай ғой. Жарайды. Керемет, керемет. Иә. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қош келдік, қош келдік. Амансыз ба? Аман есен. Үлкен рахмет. Өздеріңіз қалайсыздар? Тамаша, сіздер келіп, тіпті көңілге көтеріліп жатыр. Иә, Шымкенттен жалынды сәлеммен келдік сіздерге Нұрсұлтан қаласына. Иә, сондай ауа райында алып келген сияқтысыздар. Бүгіннен бастап күн жылиды деген уәде беріп жатыр. Иә, бұйыртса жылыта жылынады күн. Оңтүстіктің шырайлы жылы жерін алып несін алып келдік, лебін алып келдік сіздерге. Жалпы Нұрсұлтан қаласында 1-ші мамыр мен 26-шы мамыр аралығында Шымкент цирк әртістері үлкен гастрольдік сапармен келіп отыр.
Себебі сіздер 8-ге толып жатырсыз. Біз Шымкент сиыр Құтай қаласы биыл 8 жасқа толып жатыр. Өзіміздің 8 жылдық тарихымызда біз осындай үлкен ауқымды гастрольдік сапарға шығып жатырмыз. Өзіміз мына біздің басшымыз Арман Махмұтұлының бастамасымен Шымкент қаласының әкімдігі, Шымкент қаласының мәдениет басқармасы бар, Әлия Шалқарова, Әлия Богданқызы деген осы кісілердің бастамасымен біз үлкен осындай гастрольдік сапарға шығып жатырмыз. Бұйыртса, келіңіздер, көресіздер, қызықтың бәрі алда әлі. Қандай қызықтар бар? Міне қызықтардың бәрі сүйетін осы жігіттер. Бізде 8 жанрға бөлінеді. Акробатика, жонглирование, канат находис, эквилибр, дрессура. Осы жанрдың бізде барлығы бар. Клоунада да бар. Клоунада бар. Клоундар, сайық мазақтар. Былайша айтқанда. Ең қиыны қайсы сіздер үшін? Қалай ойлайсыз? Сыр жанры да әртүрлі, бірақ әр номер өзінің істеуімен қиын. Мысалы, ең қауіпті арқанда жүретін, тепе-теңдік статусы биікте. Әуеде жаңдай. Әуе акробаттары соларды қиын. Әр нәрсе қиын. Жонглирование деген мен осы жаңадан алып шығып жүрген мамандығым. Бұл былай орысша айтқан кезде неблагодарный жанр дейді. Күнде істемесең қолың шығып қалады. Ал басқа мысалы жигитовка, акробатиканы бір аптада секірмей жүрсең, тайт формаға кіруге болады да. Демек, осы уақытқа дейін сіз басқа жанрда болдыңыз? Мен арқанда жүретінмін, аптада секіргем, акробатикада секіргем, осы жанрға жақын арада келдім. Менің партнерім бар еді, ол бүгін хабар арнасында интервью беріп жатыр. Сондықтан өзімнің екеуі екі жаққа бөліп тастады. Болды онда. Бізде әріптестерге сәлем жолдайық. Жақсы, олай болса, сізден қонаққа деп сұрайтын сәт келген. Керемет, олай болса былай жасайық. Менде мына жерде мындай салфетке бар. Біз айтамыз. Сіздің міндетіңіз тек қана мен істейтін нәрсе. Сізге көмектесу. Қайталау. Жақсы. Көрсетеміз. Міне. Енді былай жасайық. Екіге бөлеміз. Ол фокусты даже салмай отырмын. Жарайды. Қолыңызға қыстағанына қайталайыз. Біреуін қоямыз. Екіншісін ораймыз. Дайынсыз ғой. Дайынмын. Оны қайта алмаймын. Ой. Шатты ойламап қолды әріге. Әні бәрі келді. Тамаша. Қайталамаған дұрыс болған екен, е? Мінекей, Ирина ханым, сіздің арқаңызда кешегі манежді көрсетіп жүрген бірталай салфеткені жиналып қалып еді. Сынақыңызда ішім тазылап алдым. Көп-көп рахмет сізге. Сізге де көп-көп рахмет, тамаша. Әрекелді, әрекелді. Расымен де осындай жаңағыдай сиқырларды көрсету көңіл күйді ерекше көтереді. Мынау да әрине сиқырлы, біраздан соң мүмкін біз кеткеннен кейін ақша айналып кетуі мүмкін. Солай ма? Сақтап қойыңыз ба. Ақша. Жақсы. Жалпы қазір адамдар иллюзияға, сиқырға, ғажайыпқа сенеді ме? Енді әр қалай. Сендіру қиындап бара жатыр ма? Сендіру қиындап бара жатыр, өйткені қазір неше түрлі фокустар бар, неше түрлі ғажайыпты түріктер бар. Бірақ ол әрине фокустың өзіне байланысты, өйткені ең бастысы түрік емес. Түрік ол бір бөлік, былайша айтқанда қаңқасы, оны ары қарай тірілту адам болып байланысты өзін, былайша айтқанда подачасы дегендей. Иллюзионистер трюктарын бір-біріне үйретпейді деп жатады. Әрқайсысы өзі ойдан шығарады дейді. Солай ма? Иә, кейбір иллюзионистер өздері шығарады, бірақ ол адамның өзіне байланысты. Мысалы, мен бөлісем басқа біреулермен, маған өзіме қызық. Біреуге үйретем. Кейбір ойлайды, иллюзия туа біткендер деп. Негізі өмірде ештеңе туа бітпейді. Ол жүре бітеді, оқи бітеді, ізіне бітеді нәрсе. Өзіңіз жиі алданасыз ба? Әрине. Ғажайыпқа сенесіз бе? Ғажайыпқа әрине сенеді, кішкенде бала сияқты. Бәрі сенеді ғой. Ал фокус көрсетіп жатқан кезде, сырыңыз ашылып қалған кездер болды ма? Ол болады, әрине болады. Ондай жағдайда не істейсіз? Енді ондай жағдайда әрине екінші вариант ба дейді ғой. Екінші вариантқа сеніп кетесің да. Болмаса оны басқаша көрсетесің. Мүлде кейбір кезде болады енді.
мүлдем болмай қалатын. Сосын айтасың, қап болмай қалды. Енді цирк ол үлкен ұжымның жұмысы екендігі сөзсіз. Қысқаша, Шымкент циркінің тарихына тоқталып кетсек, ұжымына, қазір құрамда қанша адам бар? Біздің жалпы құрамда 200-ге жуық адам бар штатымызда. Үлкен циркке айланды. Жалпы Қазақстанда үш цирк бар ғой. Соның үшінші циркі осы біздің Шымкентте. Бірінші Алматыда болса, Астанада бар, оның кейін Шымкентте. Тарихымыз қалай енді? Жаңағы штатымызда 70 адам бар, ауқымымыз көбейіп жатыр. Бұйыртсаның керемет әртістеріміз бар. Осы әртістерімізден биылға біз үлкен пландарымыз бар. Бұйыртса бүкіл Қазақстанды аралаймыз, шетелдерге шығамыз деген. Енді алда қолда болса, уақыттың еншісінде бәрі дүние. Енді шығамыз бұйыртса. Бастығымыз жаз, өте талапты, талантты кісі, бәрімізге күш қуат беріп отырады әр уақытта. Сондай қолдайтын машылар болса, біз әр уақытта жұмыс істеуге дайынбыз. Бәрекелді. Ал аудитория, қазір циркке қызығатындар, келушілер әлі де көп пе? Өте көп. Жастар көп. Кеше бізде, мысалға, 1 мамыр, біз өзіміздің қойылымыз кеше бастадық. Аллаға шүкіршілік, кесе керемет қызметкерлер, қонақтар келіп, балалар келіп жатыр, үлкен кісілер, ата-аналармен келіп жатыр. Керемет қошеметке бөленіп жатыр. Рахмет, қазақ циркін өсіп жатыр екен, өркендеп жатыр екен. Біз Шымкенттен әр уақытта жақсы жаңалық күтеміз, жақсы хабар күтеміз деп. Міне керемет кеше бастадық, бісмилла деп. Енді 26-сына шейін Астана халқына өзіміздің өнерімізді паш етуге дайынбыз. Келіңіздер, қонақ болыңыздар, көріңіздер, қызықтың бәрі алда. Иә. Расымен де адамдарды аудиторияны таң қалдыру жылдан жылға қиындап бара жатқан сияқты. Абылай, мысалға сіздің жаңағыдай әзірше үйренбеген, бірақ болашақта игергіңіз келетін қандай трюктар бар? Осы жонглированияны дамыту. Бұны мен қазір 3-өмен ойнап жатырмын. Бұны 4-ө, 5-ө, 7-өге дейін кете береді. Иә. Бұны әрі ойнап атып трюктер істеу керек, соны сен дамытқың келеді болашақта. Тамаша, олай болса жоспарларыңыздың барлығы сәтті жүзеге ассын деп тілейміз. Рахмет, рахмет. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта Шымкент циркінің әртістері. Ал тікелей эфирде Таңшолпан, біз сіздермен біргеміз, дәл қазір әсем ән ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Саспа, таңдауым жан болса, басқа бар бөгілмей. Ескірген жараны ашпа, жаңадан өмірді баста. Таусылған сен ойлап жаста, мен төгердей. Жанбайды сөнген оты қайда көңілді. Өткенді пайдасы жоға. Айта бермеші, сөзіңді алдамшы. Бір күндік қайта келмеші. Ұмытуға берші мүмкіндік. Айта бермеші, сөзіңді алдамшы. Бір күндік қайта келмеші. Ұмытуға берші. Кеш алсаң бәрін, жүректің сезгейсің қалым. Сағынды білемін мәлім барлығыда. Мен сені шынымен сүйдім, жолыңа барымды қидым. Сүйдім де абайсыз күйдім жалыңа. Жанбайды сөнген оты қайта. Бір күндік қайта келмеші. Ұмытуға берші мүмкіндік. Айта бермеші сөзіңді алдамшы. Бір күндік қайта келмеші. Ұмытуға берші мүмкіндік.
Иә, құрметті көрермендер, біздің қазіргі айтатын кеңесіміз, бізді көріп отырған барлық қыз келіншектер үшін сұлулық ұлы күш деп жатамыз. Мамандар айнаға қараудың өзі адамға бақыт гормонын сыйлайды дейді. Иә, қауырт тіршіліктің соңында жүріп, біз өзімізге көңіл бөлуді ұмытып кетіп жатамыз. Бірақ өзіңізге арнаған 20 минут сізге үлкен сәттілік сыйлайды. Жинақылық, дұрыс макияж, дұрыс таңдалған киім сізді басқалардан ерекше ететіні сөзсіз. Ең бастысы, бір-екі аксессуар және өте жақсы жасалған шаш үлгісі сіздерді басқалардан ерекше етеді. Басқалардан тіптен өте әдемі етіп көрсететіні өздеріңізге де белгілі. Сондықтан да құрметті көрермендер, әсіресе қыз келіншектер, келесі кеңесіміз сіздер үшін олай болса, асығыс жүректе әдемі шаш үлгісін жасауға болады. Экранға жақындаңыздар. Әдемі шаш адам көркін ашады. Шаш күн сайын 0,35 мм-ге, бір айда 1 сантиметрге өседі. Бүгін бұрымды қыздарға арнап, жылдам жасалатын шаш үлгілерінің топтамасын ұсынамыз. Ұштанған шашты сұлулық салонына бармай-ақ үйде қиюға болады. Ол үшін шашты бірнеше бөлікке бөліп, бір бағытқа қарай бұраймыз. Тарағанда ұштанған шаштар байқала бастайды. Қайшымен қиямыз. Сейчас мы накрутим локоны на длину. Ұзын шашқа арналған тез жасалатын үлгінің бірі бюралау. Мұны шашқа арналған түзеткіш арқылы да жасауға болады. Алдымен шашты қорғайтын сұйықтықты жағуды ұмытпаңыз. Наносим на кончики. Аккуратно, плавно. Шашқа көлем бере отырып тию классикалық киімді айшықтай түседі. Бұйра шашты түрлендіру үшін өруге де болады. Бұл 5 минут уақытта алады. Әсіресе қыз келіншектерге бұл кеңес өте пайдалы болды деп ойлаймыз. Міне, грим бөлмесінде отырған Гүлнұр біздің жанымызға келіп қосылды. Ендеше бағдарламамызды ары қарай тағы да бір ақпаратпен жалғайық. Желіде Paramount Pictures-тің әйгілі компьютерлік ойынының желісіне түсірген Соника кинода фильмнің трейлері пайда болды. Sega ойынын негізге алып түсірген фильмде басты рөлді Джим Керри сомдайды екен. Иә, трейлерде кірпі Сониктің таңғажап әрекеттері, ғаламшарды жаулап алуды, немесе құтқару операциясы, Сониктің ерекше қабілеттерін көруге болады. Иә, фильмнің режиссері Джефф Фаулер, Джеймс Марсден, Нил Макдонаф, Тик Самтердерді қосымша рөлдерден көре аласыздар. Фильм осы жылдың қараша айында прокатқа шығады. Жалпы кино саласында фантастикалық анимациялық бағыт қарқынды дамып, көрерменнің жоғары бағасын алып жүр. Түрлі персонаждар, жаңа қаһармандар да көбеюде. Енді өрмекші адам сынды қаһармандардың қатарына жаңа өзіміз айтып өткен кірпі Соника да кірді. Ирина, Соник ойынын ойнап көрдің бе? Соник ойынын ойнап көрдім. Иә, күшті еді. Жақсы еді. Ол кезде бірақ мен кішкентаймын. Дұрыс ойнай алмайтынмын. Бендиді, иә. Сол кезде осы Сониктің орны ерекше еді ғой. Барлық жаңағы тиындардың барлығын жинап, ешкімге жеткізбей жүгіріп жүретін. Енді соны біз фильмнен көре аламыз. Керемет қой. Тамаша. Негізі отандық туындылардың да қатары анимациялық батырлармен толығып жатқанын айтқым келіп отыр. Отандық фильм, мультфильмдерден ұлттық қаһармандарымызды көріп жүрміз. Келесі бейнематериалымыз ұлттық нақыштағы кейіпкерлер жайында, олай болса қымбатты көрермен бірге көрейік. Ку
Қостанайлық дизайнер суретшілердің қолынан шыққан бұйымдар көздің жауын алады. Олар өздерінің шығармашылыққа деген ықыласының арқасында студия ашып, жастарды да сол өнерге баулып келеді. Ағайынды Аңқауовтардың пано аппликация стилінде сурет салумен айналысқандарына 15 жылға жуықтапты. Адатаның қолынан келемейді, енді төртіміз бірігіп, бір енді жұмылып, бір адам істеген ісінде жұмыс істеп қоятымыз қазір. Біз төртіміз осы кішінде кезімізден жаңағы миопатия деген аурумен ауырып келеміз өзіміз. Ағайындылар денсаулығының қиындығына қарамастан қоғамға қызмет қылуды жөн санайды. Сондай ақ бейнелеу өнерінде матаның орнына қой жүнін пайдалану арқылы жаңа технология ойлап тауыпты. Мұны Әділет министрлігінің зияткерлік меншік, Қазпатент мамандары әлем бойынша зерттеп, аталған технология әлемде жоқ екенін мақұлдап, өнертабысты қорғайтын құжат табыстапты. Өз мамандығым мен үй ішін әрлендіру дизайнермін. Сол бағытта жұмыс жасаймын. Соны істеп отырып, осындай ұлттық нақышта бір ойлап таптым, бір пано картина. Осындай үйдің ішіне ілігілгенде, мысалы, жаңағы біздің киізді бұрынғы текеметтерді еске алады мысалы. Ағайынды Аңқауовтар бойларындағы кәсібінің нәсібін көріп қана қоймай, шеберхана ашып, пәтер ғимараттарын безендіргенде қазаққа, ұлттық нақышқа сүйенеді. Қазіргі уақытта мұндай стиль үлкен сұранысқа ие дейді галерея менеджері. Өзінің мамамның экономист болған осына, інілерімді де өзі насихаттап келетін осы күнге дейін. Сол енді ары қаратай дамытам ба деген ойымыз бар, үйретіп. Енді өзбекстанда өзіміздің Қазақстан ішінде енгізгіміз келеді осы, қазақтарымызға үйретіп сол. Өнерлі азаматтар дәл осы стиль арқылы ұлттық бренд қалыптастыруды көздеп отыр. Қазір олардың топтамасында 200-ден астам өнер туындысы бар. Аңқауовтардың шеберханасы аз ғана орын алғанымен жұмыстың көп бөлігі дәл осы жерде жасалады. Мәселен, картина осы жерде таңдалады. Одан кейін оның жобасы сызылады. Және картинаға қажетті материалдардың барлығы дәл осы жерде тапсырыс беріледі. Ал картина дайын болғаннан кейін оны галереяға әкеледі. Міне, жарасып кетті. Рас, осы күнге дейін киізден жасалған бұйымдарды көріп жүрміз. Бірақ ол жерде айшықты суреттер дәл бұлай бейнеленбейтін. Мен бірінші рет осындай жылқының суретін сондай бір нәзік бейнеде киізден басқан бірінші рет көріп отырмын. Қостанайдан барып біздің Әлбек осы бейнеүзікті дайындап келген болатын. Ұлттық нақыштағы галереяның көрермендері де келетін қонақтары да көп болатынына біз сендіміз. Иә, қымбатты көрермен, таң қалдыратын туындыларды сіздер де барып көріп қайтыңыздар мүмкіндік болса бізден осындай шағын ғана кеңес. Иә, қымбатты көрермендер, біз хабар басында айтқан болатын, біз мерекелік көңіл күйден кейін сіздердің бүгінге жоспарлаған жоспарларыңыз туралы айта отырыңыздар деп, біз қазір телефон қабылдауға дайынбыз. Бізге хабарласқан көрермен тікелей желіде, қайырлы таң. Қайдан хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен Қарағанды қаласынан, есімім Асем болады. Қайырлы таң. Сіздерді үнемі қарап отырам, күн сайын күнде таңертең сіздермен таңымыз атады, идея барлығымыз. Сондықтан сіздерге алғысымды айтқым келеді. Бүкіл Қазақстанның таңын қайырлы етіп, осындай әртүрлі жаңағы жанрдағы әртүрлі сюжеттер дайындап, танымдық тақырыпта сюжеттер дайындап жүргендеріңіз үшін сіздерге алғысымыз шексіз. Әсіресе көрермендердің арасында барлықтарыңызды бөліп жармай, барлықтарыңызды біз де жақсы көреміз, сіз отбасымызбен. Әсіресе анам Иринаны көбірек көргенді жақсы көреді. Сондықтан сіздерге алғыс айтқымыз келеді отбасымыздың атынан. Және сіздерге алдағы уақытта шығармашылық табыс тілейміз. Күндеріңіз шуақты болсын, әрдайым осылай жайдары таңымыз атып, әрдайым осындай қызықты бағдарламамыз жалғаса берсін, және әртүрлі осындай сюжеттер, тақырыптар қозғала берсін деп тілейміз. Көп-көп рахмет. Адамның көңіл күйіне ауа райы керемет тікелей әсер етеді ғой. Әрине. Қарағандыдағы ауа райы қалай, Әсем? Жылы, күн жылы, күн шуақты болып тұр. Меніңше, Астанада қандай ауа райы болса, Қарағандыда дәл сондай ауа райы сияқты, жалын. Солай ғой. Бізде кішкене Астанаға қарағанда айырмашылық бар, 1-2 градус. Қандай?
1-2 градус. Бұл деген ұқытау. Жылы. Жылы шығар. Жылы деймін. Бізде жел жоқ. Жел бар. Ал бізде жел бар. Тамаша, ал кешегі мерекені қалай өткіздіңіз? Халықтық серуенге шықтыңыз ба? Иә, бізде Астана Қарағанды қаласында бізде мереке жыл сайын өте керемет деңгейде өтеді. Орталық саябақта барлық жұртшылық жиналып, кәдімгідей үлкен концерт болады. Кешкі 9-ға дейін қыдырдық. Біз өте керемет, ауа райы да жақсы болды. Концерт жақсы ұйымдастырылған. Көп-көп рахмет бізге хабарласып, бүгінгі көңіл күйіңізбен, ой-пікіріңізбен, жылы лебізіңізбен бөліскеніңіз үшін ерекше алғыс айтамыз. Отбасыңыздан бақыт береке кетпесін, өзіңіздей көрмендеріміз көп болсын. Рахмет. Ирина, сіздің анаңызға сәлем. Ыстық сәлем, ерекше сәлем. 75-72-22 біздің байланыс нөміріміз, Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Сіздер хабарласыңыздар, көңіл күйлеріңізбен бөлісіңіздер. Алдағы демалыс күндеріне не жоспарлап жатырсыздар? Мархабат, біз сіздерді тыңдауға дайымыз. Біз 1-ші наурыздан бастап, қыздар 8-ші наурыздағы сыйлық жөнінде айтқан болатынбыз. Неге біз 7-ші мамыр күні алатын сыйлығымыз туралы айтып жатсың? Осы сәтте қымбатты көрермен естеріңізге сала кетейін. Біздің Instagram желіміз жұмыс жасап жатыр. Таңшолпан төменгі сықша TV. Ой, пікірлеріңізді қалдырсаңыз болады. Біз алдағы уақытта міндетті түрде үздіктерін оқимыз. Рахмет. Жалын, не дедің? Атқан ақ таңды таңшолпанмен бірге қарсы алатын барша көрерменге, ағайынға қайырлы таң дейміз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Таңшолпан өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Таңшолпан өз жұмысын ары қарай Алматы студиясында жалғастырады. Олай болса, әріптестеріміз қалайсыздар? Иә, дәл қазір эфир тізгінін Гүлназ және Аян қалыстамыз. Қайырлы таң, әріптестер. Алматы, сәлем. Рахмет, Нұрсұлтандық әріптестер, қайырлы таң ағайын. Аристотель өмірдің мәні не деген сұраққа айналаңа қызмет етіп, көмек көрсету депті. Я ортаңа сыйлы, жақындарыңа жанашыр болғанға не жетсін? Өмір маз ұзақтығымен өлшенбейді, мазмұнмен өлшенеді дегенге тәмсіл бар. Тағдырыңыздың әр қиындығына талмай алға ұмтыла беріңіз. Өйткені бұл бақытқа апаратын бірден бір жол. Армысыз ба, ардақты көрермен? Дәл осындай тағылымды сөздермен бағдарлама Алматы төрінен жалғасады. Арна қосулы болсын. Ол қазақ өнерінің аңызы, қазақ сахнасының сайыпқыраны. Әңге жақын әр қазақ Нұрғали Нүсіпжановтай болсам деп армандат десем қателеспейтін сияқты. Иә, дұрыс айтасың. Өзгермейтін бейне, түрі де, болмысы да сахнадағы әдемі әндері, тіпті киімі де сол қалпында сақталған. Қазақ әнші ұлын сол үшін де ерекше жақсы көреді. Иә, биігінен таймаған өмірін өнерге арнаған халық әртісінен тілшіміз Жазира Зәкірқызы арнайы сұхбат алған екен. Бұл кісінің әр сөзі өнеге, бірге көрейік көрермен. Қайырлы таң көрермен, назарларыңызға Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, парасат, құрмет ордендерінің иегері әнші Нұрғали Нүсіпжанұлының сұхбатын ұсынғалы отырмыз. Аға, қайырлы таң, өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Қайырлы таң, қадірлі ағайындар, көптен араласпаған, көп көрмеген еліміз, жұртымыз, Алланың нұры жаусын. 60 жылдан аса шығармашылық жолды артқа тастадыңыз. Ең үлкен сахнаға қадамыңыз алғаш рет 3-ші сыныпта жүргенде ауылдастарыңыздың алдында ән айтудан басталған десек қателеспейміз ғой. Сол кезде қандай ән айтып едіңіз? Есіңізге түсіре аласыз ба? Мәдени ошақтары әртүрлі болғанмен бүгінгідей әлгі сәнді сарайлар немесе түрлі оркестр бар, ансамбль бар, ондай жағдай жоқ болатын. Біз соғыстан кейін мектепке барған балалармыз. Мектепте іріктеп ән салуға, би билеуге жарайтын балаларды өздері тәрбиелеп, әрбір мерекеде мектеп концерт беретін. Соған кішкентай кезімізде бізді әлініп бастап, бізмен онда кішкентай болсақ та қалғанын айтуға, қалғарын орындауға, кейде балалар өзіміз жарысқа түсетін, біз кім қалғанын көп біледі деп сондай. Сонда бір әлгі қыздарай деген тойды айтылатын жиындарда
сонда бір әндерді айтқанымыз бар енді. Қазақтың ән өнерінде із қалдырған талай композиторлармен жұмыс істедіңіз. Оның ішінде Нұрғиса Тілендиев ағамыз өзіңізге арнап бір 20-дан аса ән жазған екен. Сар жайлауым, құстар қайтып бара жатыр, ақ құсым деген сияқты керемет әндерді ұмытылмастай етіп жүректерге жеткіздіңіз. Қазіргі әндер неге бүгін айтылып, ертең ұмытылып қалады? Жазыр айналайының себебі көп. Олар әнді енді еш уақытта ермек үшін жазбаған. Өзінің ой толғағына өткізіп, бүгін халықтың ойында не бар, еңбек, сосын мұна адами қарым-қатынас, ізгілік, ұлттық қасиеттер арқылы қалай тәрбиелеуге болады, осыған көп ұмтылатын. Сондықтан да әлгі есте қалатыны көп жақсандердің ұмытпайтыны да сондықтан әнші, ақын, композитор үшін бас қосып отырғанда көп дүние әндері сонда шығып жататын. Тезірек бір танымалдыққа, бір көзге көрінетіндей бір жарқ етіп шығатын бір дүниелер болса, соған құмарлық басым болып барады. Күллі әлемменен күнделікті қарым-қатынасын жүріп отыр. Солардың да көп дүниесі бізге сол жастардың еліктеуіне әсер етеді. Фонограмма мен ән салу сіздер үшін жат дүние еді. Қазір әнші де, тыңдарман көпшілік те осындай бір өнердің жеңіл түріне бой үйретіп алды. Осыған не айтасыз сіз? Фонограмма әрине біздің кезімізде де болды, бірақ ол мына сүйемкі бір екір ыңға таспаға түсіру кезінде сонда пайдаланадым біз. Сосын көшеде мына үлкен стадионда, сосын табиғатта, ашық табиғатта онда сонда фонограмманы сонда ғана пайдаландымыз. Ортан қол әншілерге пайдалы. Көп терлемейді, көп шаршамайды. Бір түн отырып бір әнді жазып шықса, соны кейін қайталап тұруға болады. Енді оны көп мемлекеттерде мысалы концерттік сахналарда оған тыйым салып жатыр. Орындаушыға байланысты оның өзінің көрерменіне қалай жұмыс істегісі келеді. Еліміз Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламаны қолға алып, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, бар жоғымызды түгендеп жатыр. Өнер адам ретінде өзіңіз осыған не қосар едіңіз? Үлгі қылатын, ұлттық қасиетімізді паш ететін мүмкіндіктері толып жатыр. Кейде тіпті соны елемей, соларды аттап кетіп жататын кезіміз болады. Ол енді ең бір жағымсыз нәрсе. Біз мына ұлттық рәміздеріміздің кейінгі ең бірінші туып көтеретін дүниеміз ол ұлттық қасиетіміз. Ұлттық дәстүріміз. Біз соны ұстамасақ, оны сақтамасақ, біздің қазақтығымыздың ішінде керек жоқ. Нұрғали аға, әңгімеңізге көп рахмет. Әдемі әндеріңізді шырқап, халықтың алдында аман сау жүре беріңіз. Осында әрбір атар таңын сіз бізбен парасатты әңгімесімен бастайтын осындай ол қыздарымыздың болашағы жарқын болсын. Қадамдарыңа нұр жаусын. Құрметті көрермен, сіздер Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, парасат, құрмет ордендерінің иегері Нұрғали Нүсіпжанұлының әңгімесін тыңдадыңыздар. Ұлттық арна қосулы болсын. Нұрғали ағамызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Халқымен бірге дәл осы түрімен, әдемі жүзімен сақталып, халқымен бірге жасай берсін. Енді басқа тақырыпқа ойыссақ. Лондоннан Нұрсұлтанға дәл осындай ұранмен еліміздің саяхатшылары ерекше марафон бастады. Бейбітшілік және бірлік, Peace and Unity деп аталатын велошеру Лондоннан бастау алып отыр. Шеру Қазақстан халқы бірлігі күніне және биылғы жастар жылының құрметіне арналған. Велоэкспедицияға 6 әуесқой спортшы қатысып отыр. Олар Михаил Лим, Дәулет Омаров, Марина Варюбрус, Дилмұрат Рахматуллаев және Азамат Атантай, Балжан Балташевалар. Спортшылар кеше Лондоннан
жолға шықты. Олар жеті мемлекетті басып өтіп, 6 шілде күні Елордаға жетуді жоспарлап отыр екен. Бейбітшілік және бірлік Peace and Unity жобасының мақсаты елімізді әлем елдеріне танытып, көпшілікті салауатты өмір салтын сақтауға шақыру екен. Марафон 2 айға созылайын деп отыр. Спортшыларымызға біз тек сәттілік тілейміз. Ұзақ жол бар алда, сәт сапар. Гүлназ, ендеше еліміздің атын әр салада шығарып жүрген жастарға ән жолдайықшы. Осындай жастар барда еліміздің болашағы зор емес пе? Жасай беріңіздер. Пластикті кәдеге жарату ғаламшарды ластанудан қорғайды. Оңтүстік африкалық суретші пластикті 20 жыл бойы туындыларына кәдеге жаратып келеді екен. Иә, Мбангани Бутхелезидің барлық картинасы тек пластиктен тұрады. Суретші бұл әдіске қымбат бояу, түрлі қарындаш, қылқалам сатып ала алмағандықтан келген. Есесіне суретшіні әлем тани және өнер арқылы ғаламшарды ластанудан сақтап отыр. Суретшінің салық және қант атты көрмесі пластик бөтелкелерінің әлемге зиянын паш етеді екен. Және ол бала күнінен тау тасты кезіп, қоқыс жинап, оны кәдеге жаратып келеді. Суретшінің бір картинасына шамамен 5000-ға жуық пластик түрге екен. Ал сатылым жағынан 15 000 долларға дейін жеткен картиналар да бар. Иә, өнерде шекара жоқ. Бастысы адамға да әлемге де пайда әкеліп отыр. Біздің келесі сюжетімізде осы тақырыпта қалдық заттарды қайта өңдеу процесі қалай жүреді екен, оны тілшіміз біліп келді.
қағаздың бір центнері бір ересек ағашты кесілуден құтқарады. Сондықтан қағаз қалдықтарын қоқысқа тастауға асықпаңыз. Оларды мынау макулатура қабылдап пунктіне әкелсеңіз болғаны. Бүгін біз қағаз қалдықтарын қайда жұмсалатынын, оларды қалай қайта өндіретіні туралы айтамыз. Алматыда шамамен осындай 30 қабылдау пункті бар екен. Қажетсіз қағазды осында тапсырсаңыз, өз үлесіңізді қоршаған ортаға қосасыз. Бұл бір, екіншіден азын-аулақ қаражат табасыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мына қағаздарды тапсырсам, қанша болады? Сіздің қағазыңыз 4,5 килограмм болды, бұл килограмм 20 теңгеден 90 теңге болады. Пластиковая бутылка салафан полиэтилен өнімдерін қабылдаймыз, олар килограммы 15 теңгеден. Және стеклянная бутылка банкілет қабылдаймыз, олар килограммы 5 теңгеден. Және алюминий банка килограммы 30 теңгеден. Бүкіл осы қоқыстардың бәрін қайда жібересіздер ке? Біз бұл қоқыстарды қайта өңдеу зауытына жібереміз, ол жерден қайтадан жаңа өнімдер шығарады. Алматыда қоқыс өңдейтін жоғары технологиямен жабдықталған кешен бар екенін көбісі білмейді. Биылдан бастап бүкіл полигонда қордаланған тұрмыстық қалдықтардың бәрі енді осында сұрыпталады. Көше халқы бұның бәрі сұрыпталып, дәу-дәу түтіктер шығарылады. Көріп отқандай дәу-дәу түтіктер шығады. Оны өзіміздің заводымыз бар, Кагазир сайтына апарамыз. Кагазир сайты апарылып, осы товарлардан қайтадан жаңа өнім шығарылады. Алматы бойынша, Алматыдан күніне осы базаға 70 тонна шикізат келеді. Қоқыс осында түскеннен кейін қоқысты қайта өңдеу зауыттарына жөнелтеді. Алматыда қалдық өңдейтін жалғыз зауыт бар. Арнайы машиналар күніне 20 мың қорап жасайды. Қалдықсыз өндіріс бірнеше жылда жолға қойылған. Қаузым бойынша осы жылы заң шыққан, шыққандай шикізатты көмуге болмайды деген сияқты. А бұрында өзіңіз білетіндей бәрі осы мусорға тастайтын. Сол мусор тастамау үшін біз бұрында 6 пункт бар еді, қазір 30 пунктқа дейін өсірдік. И тағы да 10 машина дополнительно алдық, чтоб шикізаттардың бәрін жинау үшін. Соған байланысты біздің өніміміз де өсіп жатыр, и шикізаттың өзі таза болып бара жатыр. Өйткені мусорға жетпей, полигондарға жетпей, тұрғылықты халықтан алып, таза күйіне өңделініп жатыр. Жыл сайын адамзат сұранысы үшін миллиондаған гектар орман алқабы жойылып жатады. Электронды әлемнің пайда болуы ағаштар қорын сақтап қалудың бір шешіміне айналды. Табиғат ресурстарын үнемді пайдаланатын тәсілдерін тарата жүрейік. Міне, сюжетті тамашаладық. Тазалық, денсаулық кепілі. Тазалық болса, айналамызды жарқырайды. Сондықтан да қымбатты достар, жаңағы бейне сюжеттен түйін түйіп жүрейік. Я меніңше жалпы тазалық әркімге жалпы мәдениет кез келген адамға керек сияқты. Сондықтан мен ойлаймын. Енді қымбатты көрермен, дәл осы әзілді әңгімемен біз елордалық әріптестерімізге сөз кезегін берейін деп отырмыз. Ал біздің арнамызда қазір шаңғанаң да тап болмақ. Я, құрметті көрермен, біз елорда төрінен бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін сіздерге алғыс білдіреміз. Дәл қазір бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен, ендеше көп күттірмейік. Алматыдан Асылым есімді ару қыз хабарласқан екен. Амансыз ба, қайырлы таң? Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Жарық болсын. Сіз тікелей эфирде, сіз көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет, себебі бізде Алматыда ауа райы өте тамаша. Сіздердің бағдарламаларыңызды көріп, бұдан арман көңіл күйіңіз көтерілді. Сіздерге жақсы тілек тілеймін. Маған сіздерде жалпы айтарларыңыз өте қатты ұнайды. Оның ішінде кішкентай тілермен өте жақсы, өте жақсы күшті форматта өтіп жатыр. Әне қарындастарыңыз бар болып тұр ғой, иә? Иә, иә. Солардың тәтті қылықтарын экраннан көрген кезде қуанып қалатын болып тұрсыз ба? Асылым, сізден сұрағым келеді. Сіз осы Таң Шолпан бағдарламасынан тағы да қандай тақырыпта мүмкін кеңестер, мүмкін басқа да сіздерге ұнайтын, мүмкін басқа тақырыптарды қозғағанымыз дұрыс шығар. Сізге не ұнайды? Жалпы, қазір үйрен деген, жалпы сол айдар, иә, сол айдар жақсы. Жалпы өте халыққа жақсы кеңес береді. Сонда өте қазіргі кезде өте маңызды тақырыптардың бірін қозғайды. Сондықтан да ол да жақсы айдар негізінде. Сол, маған негізі Таң Шолпан өте жақсы ұнайды. Оның ішінде Елена, Гүлнәр, сіздер өте әдемісіздер, жақсы жүргізесіздер. Көктем мейрамында осылай құлпырып жүре беріңіздер. Бұл жатқан ораза қабыл болсын. Рахмет. Ораза ұстайсыз ба? Иә, бұйыртса. Бәрекелді. Ниетіңіз қабыл болсын.
аман болыңыз. Ораза деп айтып қалды ғой, санаулы күннен кейін қасиетті Рамазан айы басталады. Биылғы жылғы ораза айы 30 күнге созылады. Ал қадір түні 31 мамырдан 1 маусымға қараған күнге сәйкес келеді. 5 маусымда ораза айт басталады. Ораза жаныңыздың ғана емес, тәннің де сау болуының кепілі, өйткені біздің бір жыл бойғы тынымсыз еңбек еткен асқазанымыз тынығуына көмектеседі. Өте дұрыс айтып отырсың жалын, себебі ғалымдарды мұны әлде қашан құптай бастады. Ал 365 күн бойы тамақ ішетін адамға жолына 30 күн ораза тұту дұрыс деп айтып жатыр. Ғалымдардың айтуынша, ауыз бекіту арқылы денедегі май азаюымен қатар холестерин мөлшері де бәсеңдей түседі. Бұл тиісінше қанның қоюланып кетуінен сақтайды. Сонымен қатар біздің күнделікті алып жүрген тағамдарымыздың көпшілігінде химиялық қоспа бар ғой. Ал ораза уақытында біз одан арылып, бойымызға жаңа қуат аламыз. Иә, қымбатты көрермен, қымбатты әріптестер, егер оразаларыңыз қабыл болсын деп тілейміз ұстаған жанға. Ал дәл қазір Рамазан айында қандай жайттарды ескеру керек деген сұраққа біздің тілшіміз жауап береді. Олай болса, бейне топтаманы бірге көрейік. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, қасиетті Рамазан айы жақындап келеді. Ислам шариғатында мұсылманның 5 парызы бар. Оның үшіншісі ораза тұту. Жалпы ораза кімдерге парыз? Және оразаны бұзатын қандай жағдайлар бар? Бүгін біз осы жайында айтамыз. Сонымен ораза кімдерге парыз? Ораза ислам шариғаты біздің ханафи мазхабы бойынша. Бірінші, ақыл есі дұрыс, балиғ жасына толған, жолаушы емес, және жеңі басы сау, әйелдерден хай және нифас емес кісілерге ораза ұстау парыз болды есептеледі. Ораза қандай жағдайда бұзылады? Ораза ол ішіп жеуден таң атқаннан күн батқанға дейін. Және жұбайымен жыныс қарым қатынастан тыйылу. Осы екі нәрсе негізі оразаны бұзады. Ал дәретті іштен шыққан нәрселер бұзады. Осы екі қағиданы есте сақтау керек. Көп адамдарда сұрақ туындайды. Мысалы, шаш қысқарса ораза бұзыла ма? Тырна қалса ораза бұзыла ма деген. Бұның барлығы оразаны бұзбайды. Яғни бұл бізден шығып жатқан нәрселер. Ал сырттан кірген нәрселер, азық ретінде осылар бұзады. Су, тамақ, басқа да нәрселер, дәрі-дәрмек деген сияқты. Ораза уақытында бассейнге немесе ағынды суға түсуге бола ма? Ораза кезінде суға шомылу, душ қабылдау, жуыну, егер құлағы мен аузынан ішіне су кіріп кетпеген жағдайда оразасы бұзылмайды. Намаз оқымайтын адамның ораза ұстауына бола ма? Әрине ұстай алады. Намаз оқудың парызы, оның жаңа сауабы, оның жаңағыдай айыбы, оның жаңағы күнәсі өз алдына деген сияқты, Рамазан айында ораза ұстаудың да сауабы, ұстамағының күнәсі ол өз алдына бөлек құлшыл. Өйткені осылай адам Алланың құлшылықтарын 5 парызды орындауға осылай ақырын-ақырын келеді. Яғни мұсылман болып әсте деген осы мағынада айтылған сөз. Ауыз бекітпеген адам ауызашарға бара ала ма? Ауыз бекітпеген адам ауызашарға бара алады әрине. Ауызашарлы уағыздар айтылады. Және сол Рамазан айының ауызашарын бір берекесі болады. Солардан адам әсерленеді. Ағайын туған туысқанның басы бірге кетті деген сияқты. Сол жерде уағыз тыңдайды. Бір-біріне сен де ауыз бекітсейші деп бір-біріне жаңа өсиет айтады. Сондай жағдайда ауызашарға барғанда ол абзал. Тыйым жоқ ешқандай. Арықтау үшін ауыз бекіткен дұрыс па? Бұл дұрыс емес әрине. Рамазан айында ораза ұстау бір Алланың ризалығы үшін, Алла парыз етті деп ораза ұстау керек. Құрметті көрермен, қасиетті айдағы жасаған ізгі амалдарыңызға Алла сауаптан жазып, ұстаған оразаларыңызды қабыл етсін. Қасиетті айда туындайтын бірнеше сауалға біздің әріптесіміз Серік жауап іздеп көрген екен. Сіздердің де қаперлеріңізде жүрсін. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Бірінші байланысқа қосып алсақ, көп күттірмейік. Әлбетте. Қайырлы таң. Оңтүстік Қазақстан. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Түркістан облысынан хабарласып отыр.
Қазақстан, қазір Түркістан облысына хабарласып отырмын. Есімім Гүлжамал болады. Сіздердің тұрақты көрермендеріңіз бүгінгі таңшолпан маған өте ұнап жатыр. Әсіресе жаңа ораза туралы берген ақпарларыңыз өте жақсы екен. Білмеген адамға өзінің білмейтін сұрақтарының жауабын алуға мүмкіндік бар. Жалпы таңшолпанға сәттілік тілеймін деп сіздерге рахмет айтқым келеді. Сіз әр таңда осылай оятып сізге жақсы ақпарат бересіздер. Алдағы мерекелерге жоспар құрып жатсыз ба? Әсіресе бірінші келетін мереке. Әсіресе бірінші келетін мереке дайындық қалай? Сыйлық. Жетінші мамыр мерекесі біздің жалынды қатты алаңдатып отыр. Олай болса, ол сұраққа сіздің жауабыңыз қалай болар екен? Біздің үйде енді ер азамат бар, менің жолдасым. Оған арнайы әдемі үйде жақсы атмосфера беріп, дәнді тамақтар пісіріп, солай құттықтаған маған ұнайды. Біздің қыздар әдемі дәмді тамақ немесе шұлық сатып алып беру арқылы сыйлықтан құтылып кетіп жатады. Басы шынайы ниет болса болды, ал жігіттер барлығына да риза. Басы ниет. Ер азаматтарымыз, біздің арқас ер азаматтарымыз әрқашанда аман болыңыздар. Сіздерге бір күн мереке болу өте аз. 365 күн бойы біз сіздерді қадірлейміз, құрметтейміз. Аман болыңыздар. Дәл осы сөзді мен 8 наурызда айтқан болатын. Дұрыс, Гүлнұр. Ал хабарласқан Гүлжамал есімді біздің тұрақты көрерменімізге алғыс білдіреміз. Бүгін біздің қыздар белсенді, көрермен қыздар бірінен бір хабарласып жатыр. Алғыс білдіреміз. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Қадірлі көрермен, енді жаһандағы қызық ақпараттардың бірін назарға ұсынамыз. Жуырда ғана ақштың интернет басылымдары әлемдегі ең романтикалық жерлердің тізімін жариялады. Сонымен қазіргі мамандардың пікірінше аталған рейтингте Голливудтағы Skyfy кафе кинотеатры көш бастады. Сондай-ақ соңғы 5 жылдың ішінде ол ғашықтардың ең сүйікті орнына айналған. Жылына онда 3 миллион 400 мың адам келеді екен. Өте әдемі жер. Бұның негізгі себебі мынада сияқты. Кафе кинотеатрда ғашықтық хикаяларын баяндайтын 20-шы ғасырда жарық көрген классикалық фильмдер көрсетіледі. Міне осындай әдемі репертуар. Сонымен қатар келушілер дәмді тағамдарға тапсырыс беріп, уақытты көңілді өткізе алады. Ал кафе кинотеатр иелерінің айтуынша келушілердің 67% жас жұптар. Шынмен өте қызық екен. Негізі бізде қалыптасқан бір көзқарас бар. Кездесуге әсіресе алғаш рет жүздескен жандарға кинотеатрға бармаған жөн дейді. Өйткені бар назар экранда болады, ал ондай жағдайда тіл табысу, сөйлесу мүмкіндігі шектеліп қалады. Бұл алғашқы кездесудегі қателіктің бірі деп айтып жатады психолог мамандар. Ал оны болдырмау үшін қалай бару керек, қандай кеңеске жүгінген жөн? Ол туралы біздің тілшіміз Әлібек Шынтемір айтып береді. Ал көрейік. Гауһартасты жүзік, бағалы сыйлықтар. Әрине, мұның барлығы жиі сыйланатын тартулар. Ал сыйлығыңыз ерекше болу үшін қандай әдіске жүгіну керек? Бірінші кеңес. Тартуыңыз ерекше әсер қалдырсын. Сонда сіздің сүйіктіңіз оны есінен шығарып кетті ғой. Сыйлығыңыз адреналинге толы болсын. Сонда ол ерекше әсер береді. Сыйлық екі адамға ортақ болу керек. Сонда араңыз жақындай түседі.
сыйлықтың мәні оның есте қалуында. Ал мына сәт мәңгі есте қалатын сөзсіз. Ендеше қиялыңызға ерік беріңіз. Көктем, романтика, махаббат. Өмірлеріңіз махаббатқа, шынайы сезімге толы болсын, қымбатты көрермен. Бізде әрдайым өздеріңізбен біргеміз. Дәл қазір бізде шағын ғана аңдатпа, одан кейін қызықты әңгімемізді жалғастырамыз. Құрметті көрермен, таңшолпан тікелей эфирде ары қарай жалғасады. Біз қонақжай төріміздеміз, қонақтарымыз келді. Қазспорт арнасының комментаторы Руслан Бақытжан. Ливерпуль командасының жанкүйері екен, және де Асқар Хамиден, Астана футбол клубының медиа офицері, және Барселонаның жанкүйерлері. Неге клубтардың атын атап отырмыз? Себебі жартылай финалдың алғашқы ойындары кеше түнде аяқталды. Ең бірінші Тоттенхэм мен Аякс арасындағы ойынға тоқталып өтейік. Жігіттер, жалпы ойында не көрдіңдер, не ұнады? Кімнің Аякстың бірден 0 есебімен Тоттенхэмнің алаңында жеңгені ненің әсері? Енді дәл қазіргі сәтте Аякс командасы бір тұтас бір механизм сияқты жұмыс жасап тұр деуге болады. Өйткені осыған дейін де екі бір топ команда Реал Мадрид Ювентусты артқа тастап, ағылшынның бір ортан қол командасымен кездескендей көрінді маған дәл. Өйткені Тоттенхэм сапында ең басты команданың көшбасшылары алаңға шыққан жоқ. Кейін жарақат, сон шыққан жоқ. Негізі бұл кездесуде Эриксоннан көп сәттерді шешіп кетеді-ау деп күткен, өйткені Аякс командасының түлегі ретінде саналады ол жігіт. Дели Алиге де көп. Ол жігіттерге меніңше қысым жоғары болып кеткен сияқты, себебі Манчестер Ситиге қарсы кездесуден кейін жігіттер Аяксты бір жаңғақпен шағып аламыз деп ойлағандай көрінді маған. Сондықтан ең басты бұл жеңіліске себеп менің ойымша команда сапындағы алға тартатын көшбасшылардың болмауы деп ойлаймын. Ал Аякс өткен жылдардағы Монако сияқты, оған дейінгі Интер сияқты бір дәл қазіргі сәтте өзінің түлектерімен, өзінің сапындағы ойыншыларымен бір тұтас бір жұмыс жасап тұрған механизм сияқты көрінеді маған. Мауриньоның Порту сияқты мәселен. Енді бұл жерде айту керек, шынымен де Аякс дәл қазіргі сәтте осы бір жылдық команда есебінде саналатын сияқты, осы жылдан кейін әлемдік топ гранттардың барлығы Аякс сапындағы ойыншыларды талап жан жаққа алып кететін. Талант таражға түсіретін анық. Тіптен қазірдің өзінде бір-екі ойыншысы ауысып кетті. Барселонаға ауысып кеттік. Ең басты жұлдыздарының бірі команда сапындағы. Енді Аякс шында да бір жылдық, бір маусымдық команда деп айталамыз ба? Оған жастар артында келе жатқан жаңағы барлығы да бір статистикадан байқағаным, Аякстың 85% өзінің академиясынан шыққан түлектер. Орын басатын мүмкін жастар келе жатқан шығар. Жастарына барыны бар, бірақ жалпы енді Аякс командасы Еуропадағы әлемдегі ең академиясы мықты клубтардың алғашқы үштігіне кіреді, және бұл фабрика ғой, жыл сайын таланттар шығады. Таланттар алып кетеді, жаңа ойыншылар алып кетеді, жас ойыншылар. Сондықтан да Асқардың айтқанымен келісем, бұл команда расымен де биыл ғана, мысалы 2018-2019 жылы маусымында мықты ойнауы мүмкін, да келесі жылы таланттардың бәрі кетіп қалғаннан кейін команда өзінің деңгейіне қайта түседі. Өйткені бұл клуб негізі Чемпиондар Лигасының топтық кезеңіне плей-офф раундынан шыққан болатын. Яғни төртінші раундтан іріктеу кезеңінен Киевтің Динамосымен кездесіп, сөйтіп барып екі ойынның қорытындысы бойынша ұтып, сөйтіп барып топтық кезең өткен болады. Жаңағы трансфер туралы айтып отырмыз ғой. Аякс сапында орталық шепте ойнайтын қазір басты ойыншылардың бірін Де Йонгты Барселона 75 миллион еуроға сатып алды. Аякстың контрактісінде мынандай бір келісім шартында пункт дейді ғой болған. Олар айтқан, егер Аякс топтық кезеңнен шығатын болса, жазда береміз Де Йонгты. Ал егер шықпайтын болса топтық кезеңге, онда қазір алып кетіндер деген сияқты. Одан кейін шығып, қазір енді көріп тұрсыздар, финалға бір қадам жақындап қалды команда. Солай? Иә, жасында жарқырап жүрген ойыншылардың бірі Ван де Бейк, немесе Де Лихтті де атауға болады. Оларға да қазір құда түсіп отыр ғой енді команда. Көптеген клубтар көз тігіп жатыр. Енді Ван де Бейктің жалғыз голы
кездесудің тағдыры шешкен. Тоттенхэмдің жеңілуіне себепкер болды. Енді келесі ойында біз не күтеміз? Сон алаңға шығады. Енді Чемпиондар Лигасы деген турнир сырт алаңдағы гол қазір енді УЕФА-да көп талқыға түсіп жатқан мәселелердің бірі. Осыны алып тастау жөнінде көп пікірлер айтылып жатыр. Енді Тоттенхэм сырт алаңда егер бір гол соғатын болса, ол ойынға қайта оралады. Екі команданың жағдайы теңеседі, өйткені сырт алаңда соққан гол екі голға татиды, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан Тоттенхэм өзінде бар мүмкіндікті біледі, осыған дейін Чемпиондар Лигасының тарихында қандай тамаша бір кембеттердің болғанын өзіміз білеміз, және оны Аякс те жасады, Тоттенхэм де жасады, мысалы сырт алаңда Манчестер Ситиге қарсы ойнап, өз алаңда жақсы ойын көрсетті. Сондықтан әр нәрсені күтуге болады, дегенмен мен ойлаймын, дәл қазіргі сәтте Аякстың басымдығы жоғарылау сияқты. Манчестер Ситиге қарсы ойында Тоттенхэмнің жаңағы мерейін үстем болып туын желбіреткен Сон алаңға шығады, иә? Осы ойында мүмкін сол кезде Сонға бәс тігіліп, басты назар Сонға аударылғанда бәлкім Эриксендер арқылы гол салу мүмкіндігі көбейетін шығар. Әрине көбейеді, өйткені жалпы Тоттенхэм командасы соңғы екі жылда ешқандай ойыншы алмай осы футболшылармен бүкіл жарыстарға қатысып жүрген команда. Ал Кейн мен Сон Хемин жалпы клубтың соғатын голдарының 50% осы екі ойыншы соғады. Екеуі болмағаннан кейін әрине Моура сияқты, Лоренте сияқты ойыншылар жауапкершілікті өзіне аламайды әлі де болса. Жекелеген ойыншыға тәуелді асығар айтып кетпек. Сондықтан да жауапты ойында кем дегенде Сон Хемин шығып жатса, онда жағдай анағұрлым жақсы болады. Былтырғы лига, Чемпиондар Лигасының финалындағы салақсыз ойнаған Ливерпульдің ойынын көрдім мен. Мысалы Сонды жоқ болған кезде Кейн екен. Енді ол жерде де бір ойыншыға құралғаннан кейін Ливерпульдің барлық жұлдыздары бар ойындарды көрдім. Иә, енді ақырындап сол ойынға ауысайық. Кешегі ойын енді білмеймін, айта алмаймын. Кеше біз футболды көрдік, жанкүйерміз, Ливерпульдің жанкүйерімін. Таңғы 4-ке дейін футбол көріп сіздердің алдыларыңызда отырмыз. Сондықтан да сол туралы да әңгіме өрбітейікші. Барселона мен Ливерпуль матчы. Енді қазір эфирді көріп отқан мен көп достарым болса, мен сенімен айта аламын, кеше ойынның басында осы ойынды талқылағанбыз енді достардың арасында. Сол кезде мен айтқан едім, 3-0 болады деп негізі. Өйткені ағылшындық командалар бір Барселонаға қарсы білмеймін, көбіне жақсы ойын көрсетпейді. Сондықтан мен іштей сездім. Және бір таңғалғаны, Ливерпуль мені кеше таңғалдырды. Себебі ойынның басында алғашқы 10 минутында допқа иелік ету көрсеткіші Ливерпульдің жағында болды. Ондай енді Барселонаның тарихында көп орын ала бермейді ондай жағдай. Жалпы ойын, Ливерпульдің ойыны жақсы болды. Иә, жақсы болды, бірақ Ливерпульға соғылған гол жетіспеді. Соғылған гол ғана жетіспеді, барлығы Ливерпульдің ойыны жүргендей көрінді. Бірақ енді Суарес көрдіңіздер, өздеріңіз білсеңіздер, Суарес жаңағы Ливерпуль сапында ойнаған. Кеше қанша жылдар сол жақта өнер көрсетсе де Барселона сапында Ливерпуль қақпасына соққан голын тойлады. Осы жерде бір себеп бар. Иә. Ол себебі мен Суарестің өзі автобиографиясын оқыған, сол жерде жаңағы Суарес айтқан, оның арманы болған Барселонада ойнау, өйткені оның жұбайы жаңағы Испан елінен, сол жақта жаңағы енді әкесі қайын жұртқа барып доп теп кісі, жоқ, әкесі оған условия қойған, жаңағы айтқан ғой, сен еуропалық клубқа ауыссаң, қызымды саған беремін деген сияқты. Сөйтіп ол Аякске жаңағы келген, сөйтіп Барселонаға, Ливерпульге жаңағы ұсыныс түскен кезде бірінші кезекте еш ойланбастан айтқан, мен ауысамын деп. Сол үшін ол бір сондай махаббатым, мені қуып жібермейінше қазір Барселонадан мен кетпеймін деп айтып тұр. Өте мықты. Қуып жіберетін сияқты, өйткені көптеген басылымдар қазір Барселона өзіне өткір шабуылшы іздеп жатқан туралы айтады. Бірақ Суаресті отырғызу кез келген шабуылшыға оңай емес, өйткені оның алаңдағы ойынға деген құлшынысы өте жоғары. Бірінші рет футбол ойнап жатқандай көрінеді. Мен әр ойында ол ойыншыға өте қатты таңғаламын. Және екі дубль авторы Мессидің ойыны енді ол феномен ғой. Иә, Месси осы күнге дейін ағылшындық Ливерпуль командасына бірде бір гол сала алмай жүріп еді, кеше бірден дубль жасады. Енді мен кеше қалжыңдап айтып отырмын ғой, жаңағы Ливерпульдің биылғы маусымдағы ағылшын премьер лигасының үздік ойыншысы, қорғаушысы Ван Дейк. Ван Дейк. Ван Дейкті кезінде қарағандылық Шахтердің Финонченкасы алдап, осы жерде 2-0-мен жеңген болатын Селтикпен келген кезде. Сондықтан ол Мессиге не тәйірі деп айтқан едім. Кеше де сондай болды. Селтик пен Барселонаның ойынында Ван Дейктің ерекше ойыны жөнінде бейнероликтер интернетте тарап кетті, иә? Толып жүр, иә. Көптеген шабуылшылардың бетін қайтарған. Енді Ван Дейк
әлемдегі ең қымбат қорғаушы екенін бәріміз білеміз. Ол 100 матч қателесуі мүмкін және бір ойында қателік жасап осындай есте қалуы мүмкін кешегі ойындармен. Кешегі алғашқы екі голдың салдары сол Ван Дейктің кесірінен деп айтуға болатын шығар, өйткені тура соның позициясында ұйықтап қалды, тура қарап қалды, бір-біріне сеніп қалды. Сондықтан да Ван Дейк өзінің кінәсін сезініп келесі ойында жақсы ойнайды деп ойлаймыз. Бірақ енді кешегі ойынға тоқталсақ, Барселона 90% допқа иелік етіп кәдімгідей мүмкіндік бермейді деп ойлаған, бірақ олай болған жоқ. Ливерпульге ойнауға мүмкіндік берді, Ливерпуль өз ойынын ойнады. Өкінішке қарай Ливерпуль командасы кеше физикалық әлеуеті жоғары болғанына қарамастан тек қана гол соғу ғана қолдан. Кешегі ойында Клоптың қателігі болған сияқты. Фирминоның микро травмасына қарамай, микро жарақатына қарамай. Жоқ, мәселе онда емес сияқты. Менің ойымша, өйткені Асқар сөзіңді бөлгеніме кешір, Вейналдум ол орталық шабуылшы емес. Ол ешқашан да ол орында ойнап көрмеген. Кеше Азулы Барселонаға қарсы шыға салысымен жаңағы орталық форвардтың қызметін атқарды. Және де оң жақ қорғаушы Александр Арнольдтың шығуының орнына кеше ғана жарақаттан сауыққан Джо Гомес шығып кетті. Одан кейін жаңағы ойын барысындағы алғашқы таймдағы жарақат та менің ойымша командаға әсер етті. Кейта жарақат алып қалды ғой. Орнына Хендерсон шықты, бірақ енді Хендерсон шығару арқылы енді команданың капитаны ретінде командаға бір ерекше бір дух дейді ғой, жігер беремін деп ойлаған сияқты клуб. Клубтың менің ойымша басты қателіктерінің бірі Барселонаға қарсы өз футболын ойнамау керек еді. Камп Ноуда барынша Барселонаға көп гол соқтырмай, қарымта шабуылда мүмкіндігінше бір гол соғып алуға тырысып, бір осындай тактикамен ойнау қажет еді менің ойымша. Өйткені ол Барселона қазіргі таңда жаңағы Аякс сияқты, енді финалда егер Аякс екеуі кездесіп жатса, өздеріңіз білетіндей Йохан Кройфтың екі командасы кездеседі, өте қызық болады да. Барселонада дәл қазіргі сәтте 3 жыл бойы Чемпиондар Лигасынан тыс қалған, чемпионатты 15 ұпай айырмашылықпен уже ұтып қойған дәл осы сәтте ешқандай бір уайым жоқ, тек қана осы бар ойы Чемпиондар Лигасына арналған командада. Сондықтан сол командаға қарсы ойында енді және Ливерпульда қысым өте жоғары болып жатыр ғой. Ағылшын Премьер Лигасында басты қарсыласынан бір ұпайға қалып келе жатыр. Небәрі 2-2 ойыннан ғана қалды екі командада. Сондықтан командада қандай бір жағдайда қысым бар. Сондықтан енді білмеймін, Камп Ноуда үлкен театрда 90 мың жанкүйердің алдында олай ойнау дұрыс емес сияқты. Иә, біріншіден мынадай да бір фактор әсер етуі мүмкін деп көптеген мамандар болжап жатыр. Барселона өзінің чемпионатын алып қойды, енді ол босаңсып ойнайды, ол керісінше оған кедергі келтіруі мүмкін дейді. Осыған дейін болған ондай сәтте. Иә, мен былтырғы Романың өз алаңында жасаған сенсациясын Ливерпуль жасай алмайды деп ойлайсыз ба, Асқар? Менің ойымша мүмкін емес, дәл қазіргі жағдайда мүмкін емес. Себебі Барселона қазір бар ойы Чемпиондар Лигасында. Себебі мен соңғы Хетафеге қарсы ойында чемпиондықты алды ғой, сол кезде ойын чемпиондықты тойлау рәсімін өз басым көрдім да, сол кезде ойыншылардың бір жүзінде қуаныш жоқ, кәдімгі бір кезекті бір матчты ұтқан сияқты, ешқандай бір қуанған да жоқ оған. Өйткені команданың стимулы ол Чемпиондар Лигасы болып тұр. Иә, осы маусымның басында Месси тағы да осы қалқан құлақ кубокты көтерсем деген арманды айтқан екен. Енді осыған дейін де көп спорт мамандары дәл қазіргі айтып жатыр ғой, Ливерпуль Барселона жұбының қайсы финалға шығады, сол чемпион атанады деген. Өйткені жаңағы өздеріңіз білетіндей екінші жұптағы Аякс пен Тоттенхэм дәл қазіргі Барселонаның деңгейіндегі команда емес. Барселонаның деңгейіндегі командалардың барлығы. Бұл негізі финалдық матч. Иә, жарыс жолына шығып қалды. Финалдық матч 3-0. Иә, алғашқы матч. Егер бір ойыннан тұратын болса. Тоттенхэм мен Ливерпуль немесе Аякс түсіп, финалға шықса. Енді қазір енді бұл жерде футболда үлкен қаржылық, УЕФА енді қаржыға көп әсер ететіндіктен финал биылғы жылы менің ойымша үлкен қаржы әкелмейді, егер Барселона мен Аякс финалға шығатын болса. Ол да рас. Енді осы төрт жартылай финалистің ішіндегі ұтылған командалар деп Тоттенхэм мен Ливерпульдің арасындағы салыстыратын болсақ жағдайлар, Тоттенхэмнің жағдайы анағұрлым жақсы, өйткені бір ғана доппен ұтылды өз алаңында ұтылғанына қарамастан. Оның үстіне екінші ойында Сонхемен шығады. Ал Ливерпуль командасына енді үш гол соғу өте қиындау болады. Олар тіпті үш гол соққанның өзінде Барселона өзінің Барселонаға жасалып кетуі мүмкін. Иә, сен ешқашан жалғыз қалмайсың деп ән шырқайтын Энфилд бәлкім көмектесе алады. Әрине. Осындай тарихи сәттер көп болды Ливерпуль камбэк жасаудың королі. Камбэк жасады. Сондықтан
ешқандай босаңсау болмайды екі командаға да. Өйткені кешеде ойын соңындағы бас бапкердің және ойыншылардың пікіріне тоқталатын болсақ, көп жігіттер айтты кеше, бүгін Мессиді Инстаграм парақшасына жаңа жеңіс туралы бір қиын жеңіс болды, біз жеңіске жеттік, бірақ дегенмен Энфилдта бізге оңай болмайды деп жазып қойған екен. Сондықтан барлығы біледі Ливерпульдің фанаттары қаншалықты Энфилд Роуда кез келген командаға оңай болмайды. Өйткені осы маусымда дәлелдеді. Бір жағынан енді Ливерпуль командасының осындай бір сәтсіздіктер орын, маусым соңына қарай сәтсіздіктер орын алып жатқаны маған да өкінішті. Себебі команда нағыз бабында, нағыз өзіне лайық құрамды жинақтады, бапкерін тапты, бірақ сәттілік сәтсіздік деген дүние бар. Дұрыс айтасың. Көп-көп рахмет. Бүгін енді футбол түнін біз талқылап отырмыз кешегі. Енді құрметті көрермен, алдағы аптада екінші кезеңі болады. Сол кезде үздіктер анықталады. Финалға шыққан кезде біз ары қарай да қонақтарымызбен осы тақырыпта міндетті түрде әңгімелесеміз. Көп-көп рахмет. Энфилдта жолыққанша. Жақсы. Финалда жолыққанша. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай бейнеүзікпен жалғаймыз. Назарларыңыз бізде болсын. Алло? Иә? Қалай бүгін? Ол бүгін бе еді? Мен оны ұмытып кеттім ғой онда. Иә, біз жосылай жоспарсыз жүрудің салдарынан уақыттан ұтылып жатамыз. Өз арман мақсаттарымызға жеткізетін жолды пирамида деп елестетсек, оның ең үлкен бөлігі біздің мақсатымыз. Ал одан кейінгі екінші бөлігі осы мақсатқа жетелейтін ай сайын құрылатын жоспарымыз. Ал ең үстіңгі кішкентай бөлігі ол біздің күн сайынғы іс-әрекетіміз. Сондықтан бір күнге құрылатын жоспарымыз нақты болғаны абзал. Ол үшін сіз үнемі жаныңызда жүретін осындай күнделігіңізді алыңыз. Таза бетін ашып, арнайы бір күнге арнаймыз. Оны үш бөлікке бөлеміз. Оның алғашқы бөліміне бүгін орындалуы тиіс шұғыл жұмыстардың тізімін жазғаныңыз дұрыс. Ал екінші бөлігіне орындалуы керек, бірақ аса шұғыл емес жұмыстар тізімін жазып қойсаңыз болады. Ал кестенің үшінші терезесінде қосымша жұмыстарды жоспарлау керек. Мақсатқа жету жолында біз уақытқа емес, уақыт бізге бағынуы керек. Сондықтан оны нақтылап жоспарлағаныңыз дұрыс. Біз арнайы осындай кестемізді дайындап алдық. Сіздің жалпы бір күндік уақытыңыздың, яғни 24 сағаттың 60% осы жоспарлардағы жұмыстарға арнағаныңыз жөн. Ал қалған 40% тосыннан пайда болатын дүниелерге қалдырғаныңыз дұрыс. Өйткені күн сайын бізді әртүрлі тосын сыйлар күтіп тұруы мүмкін. Осы жоспарланған жұмыстардың арасында сіз өзіңізге де уақыт бөліп, 5-6 минут шамасында көзіңізге немесе миыңызға арналған белгілі бір жаттығулар жасасаңыз болады, немесе өзіңізді демалдыратыңыз. Тағы бір айта кететін жайт, осы жоспар бойынша өзіңіз жасаған жұмыстарыңызды аяқтағаннан кейін оны белгілеп қоюды ұмытпаңыз. Қымбатты көрермен, ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Енді трендтегі әңгімелердің бірін айтатын болсақ, осыдан 4 күн бұрын әлемдік кинопремьерада «Тақтар таласы» сериалы тағы бір үздік рекордқа қол жеткізді. Шетелдік интернет басылымдарының хабарлауынша, сериалдың жаңа маусымы басталғалы оған 52 миллион твит жазылған. Ал 14 сәуір күні 8-ші бөлімнің алғашқы серия шыққанда желі қолданушылары 5 миллионға жуық пікір қалдырған. 29 сәуір күні 3-ші серия жарық көрді, ол да рекордтық көрсеткіш көрсетті. Сериалға 8 миллион твиттер қолданушылары пікір білдірген. Әлемдік телевизиялық жобалардың ішінде бұл ерекше жетістік саналады. Осы айдың соңына дейін пікірлер еселене берер болса, жуық арада ол Гиннес рекордтар кітабына енеді. Әзірге аталған тележобаға тең келер туынды жоқ, сондықтан тақтар таласына қатысты тағы да жаңалықтар күтеміз. Иә, қымбатты көрермен, бұл осы тәулікеншісіндегі ақпараттардың бірі. Ал біз ары қарай бағдарламамызды әдемі әнмен жалғастырамыз. Сен көрдің бе? Көрдім.
әдеттегідей Таңшолпан өздеріңізбен бірге. Біз үшінші сағатқа аяқ бастық. Керек дерек, керекті кеңес, эксклюзивті сұхбатты бізден тамашалай аласыздар. Ұлттық арна қосулы болсын. Ал біз бағдарламаны жаһандағы ақпараттардың бірімен жалғастырамыз. Google компаниясы өз қолданушыларына жаңа мүмкіндік ұсынып отыр. Енді желідегі кез келген адам Марс планетасының картасын көре алады. Иә, ақпараттардың барлығы ағылшын тілінде. Желі қолданушылары картаны үлкейтіп, кішірейтіп, ондағы барлық ақпараттармен танысуға мүмкіндігі бар. Өздеріңіз көріп отырғандай, аталған карта жер бетіндегі теңіз, құмды және шөлейтті жерлерді көрсете алады. Мұның барлығы Google Map қосымшасы арқылы жүзеге асырылды. Бұл ақпараттар мен суреттер NASA және тағы басқа да әлемдік ғарыш орталықтарының зерттеу нәтижесі арқылы жасалды. Е, алдағы уақытта аталған карта суреттер мен ондағы ақпараттар зерттеулер арқылы толықтырылып отырады. Тамаша. Расымен технологиялар таңғалдырудан жалықпайды. Әртістер Google дәл осындай карта үлгісін жасап жатса, біздің еліміздегі жас өнертапқыштардың бірін Әлихан Рахметов ерекше таяқша ойлап тауыпты. Оның айтуынша, ол зағип жандарға таптырмас әрі қажет құрылғы. Онымен толығырақ біздің әртісіміз Дархан Асқарұлы танысқан екен. Олай болса, біз де көре отырайық. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер, біздің бүгінгі кейіпкерімізбен сіздерді таныстырмас бұрын алдымен оның жетістіктерімен таныстыруды жөн көріп отырмын. Республикалық жас өркен премиясы бойынша жас ғалым атағының иегері. Республикалық Нуринтек ғылыми жобалар сайысында үшінші орын иегері. Оқушылар арасындағы заманауи инновациялық байқау жобалары үшінші орын иегері. Күні кеше Бішкек қаласында өткен халықаралық ғылыми жобалар сайысы «Біз 21-ші ғасыр интеллектуалдарымыз» екінші орын. Сонымен қатар өзге де қалалық, республикалық жарыстардың жеңімпазы. Ішіне қалып өткен жоқ па? Әлихан, Әлихан, қош келдің. Мәссаған, сен отыра бересің ол, отырып қаластыра береке. Менің анам, менің бала кезімде маған көптеген лего конструкцияларын әперетін еді. Сондықтан да мен осындай, яғни инженерияға деген қызығушылығым пайда бола бастады. Менің ең алғашқы ғылыми жобалар сайысындағы тәжірибем негізі 6-шы сыныптан бері басталды. Және де 6-шы сыныпта мен 8-ші, 9-шы сыныптағы балалармен бірге атсалысып, орындар алып жүрдім. Мына бір құрылғын, бұл сенің соңғы құрылғыларың бірі, қателеспесе. Иә. Осы жайды айтыңызшы. Ол зағип адамдарға арналған, роботтандырылған таяқша, ақылды таяқша деп атаймын өзім. Және де ол екі бөліктен тұрады, ол яғни корпус, және де ішіндегі роботталған жүйе. Дәл қазір сыртқа шығып, зағип жандарға арналған бұл таяқшаны сынақтан өткізсек, қалай қарайсың? Иә, әрине. Көреміз бе? Иә, көрейік. Құрметті көрермен, Әлиханның зағип жандарға арналған мына бір құрылғысын толыққанды тексеру мақсатында дәл қазір Әлихан менің көзімді байлайды. Сөйтіп мен ақырындап бұл құрылғыны пайдаланып көремін. Е, жақсы. Қостыңыз ғой. Не, қосылды. Аха, қосылды. Ал, кеттік. Ішіне әзір көрінбейтін секілді. Ал, енді жүре берейін ба, Әлихан? Иә. Алдымызда бірдеңе бар секілді. Енді бағытыңызды өзгертейік. Өзгертейік. Әлихан, мен толыққанды сенің құрылғыңа сеніп келе жатырмын қазір. Иә. Шиқылдай бастады, иә? Иә. Дауыс бере бастады. Жақсы. Әлихан, тағы да қандай артықшылықтар болды? Мүмкін бұны қуаттап қажеті бар шығар? Иә, оны қуаттау қажет бір аптада бір рет. Аха, бір аптада бір рет? Иә, және де қуаты, яғни бір аптаға жетеді. Аха. Бұл құрылғым жүзеге асып,
адамдарға көмегін тигізсе, арманымның орындалғаны. Міне осындай жастармен мақтанамыз. Тамаша, көп-көп рахмет, расымен де көпшілікке пайда алып келетін жақсы құрылғы екен. Я бізге хабарласқан көрермен қазір желіде Ақтөбе өңірінен хабарласқан біздің көрермен, қайырлы таң. Амасыз ба? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қалайсыздар? Қайырлы таң. Сіздерге сәттілік тілейміз. Осындай таңмен керемет көңіл күй сыйлап халыққа сіздерге жұмыстарыңызға табыс, ораза айт қабыл болсын келе жатқан. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Және де осы таңшолпан бағдарламасына кез келген айдарына тек табысты сюжеттер шығаруына тілектеспіз. Иә, біздің көрермендер бүгін бір-бір айдарды атап, түрлерін түстеп, өздеріне ұнайтындарын айтып тізбектеп жатыр. Көп-көп рахмет, біздің әріптестеріміздің жасалған еңбегінің бағаланып жатқаны расында қуантады. Көп рахмет, көңіл күйіңіз көтеріңкі болсын, бүгінгі күніңіз тек қана жақсылық пен сәттілікке толы болсын деген тілек білдіргіміз келеді. Я бізді тамашалап отырған барша көрермендердің естеріне сала кетсек, біз тікелей эфирдеміз. Хабарласуға мүмкіндік бар. 75-72-22 ол тікелей эфир номері, қала коды 71-72. Хабарласыңыздар, біз күтеміз. Әңгімемізді ары қарай жарық жөнінде өрбіткім келіп отыр. Айналаның бәрі осы бір жарыққа байланысты, иә? Тіптен мына біздің студиядағы барлық дизайн, декорацияға да жан бітіретін сол жарық, айтпағанда экрандағы бейне сор немесе бір қоңырқай түс болып тұрар ма еді. Кейде жарық пен көлеңкеде де үйлесім болады, бірақ таңшолпанда емес. Өйткені біздің студиямыз әрдайым жап жарық болуы тиіс. Себебі таңғы позитив сол жарықтан басталады. Шіркін, студиямызды қатты жақсы көреміз, қымбатты көрермен. Иә, расымен де мұнымен біз не айтқымыз келіп отыр. Мысалы, үйдің ішкі интерьеріне қажет дүкенге баратын болсаңыз, енді бұл жерде тауарды әдемі көрсету үшін жарық міндетті түрде ұлғайтылады. Ол тек жиһаз сататын дүкендерде емес, жалпы дүкендердің барлығында сондай. Иә, біз қазір студиямыздың жарығын сөндіріп көрейікші. О, міне. Та-дам! Жалын, сен сиқыршысың ғой? Осы түс жақсы сияқты. Жарық бәсең десе, дәл осылай қоңырқай түс тартып кетеді екен. Енді қайтадан жағып алайық. Жап жарық болғанға ештеңе жетпейді. Менің ғана шапалағым ба? Жоқ, менікі неде? Жоқ, бағым байды саған. Түстемейді. Иә. Ирина, тағы көрші енді. О, менің әтісі басқаша болды. Енді Гүлнұр жағады қазір, Гүлнұр. Жағып алайық. Ары қарай жалғастырайық. Жаңа сен айтып қалдың ғой, дүкендегі жарықтар ұлғайтылған болады деп. Өйткені сіз алатын өнімнің түсін сонда ғана ашуға болады. Алайда үйге әкелгеннен кейін жаңағы дүкенде жарқырап тұрған дүниелер өз түсінің реңін жоғалтқандай көрінеді. Немесе тіптен өзгертті кететін кездер болады, дүкенге барасың, сатып аласың, алып келген кілемің үйге келген кезде мүлде басқа түс болып шығады. Иә, ондай жағдайларда болып тұрады. Ішкі дизайн әсемдігімен баураса да бір элемент жетпейтіндей көрінеді. Ол осы жарық. Негізі жатын бөлмеңіз сәл қараңғылау болса да, төр бөлмеңіз міндетті түрде біздің студиямыз секілді жарық болып тұруы тиіс дейді мамандар. Ал ол үшін не істеу керек? Ол үшін таңшолпан ұсынатын кеңесті тамашалап, үйдің ішкі интерьерін ашатын, әдемілігін көрсететін жап жарық аспалы шам таңдау қажет. Ал дұрыс таңдау жасауға әріптесіміз Алла Гаврина көмектеседі. Көрейік. Мен есімім Ғазиз Дөрен, мен дизайнер интерьер маманымын. Бұл салада 13 жыл болып жұмыс істеп жүргеніме. Дизайнер мамандығының негізгі міндеті адамдардың өмірін ыңғайландыру. Жаңағы жиһаздар болсын, жаңағы шамдар болсын, бәрі өз орнына дұрыс орналастыру. Енді шамға жеке тоқталып келсек, шамды таңдар алдында үйдің ішінде негізгі бір температуралық жарықты алған дұрыс болады.
төмен биіктігіне көңіл бөлсеңіздер дұрыс болады. Мысалы, төмен төбелік үйлерде ұзынырақ үлес сұрасаңыз, ертең басы тиген бұрын жаңа биіктіктен өте қатты аластатады. Сол себептен қысқа немесе төбелік шамдарды таңдасаңыз жақсы болады. Қазақстандық тұтынушылар алып қарағанда көбінесе классикалық шамдар жақсы көреді. Негізі жалпы қазақтар осы классика өте жақын болып келеді. Сол себептен мүмкін біздің жиһаздар және бүкіл шамдар қазақстан келетін сол осы стилде болып келеді. Қалтаңыз көтерсе әрине ол итальяндық немесе еуропалық бұйымдар. Арзандырақ мысалы бұйымдар мен сөйлестерін алып қатсақ, ол Қытай болу мүмкін, ол Малайзия болу мүмкін, Азия мемлекеттерінен. Бағасы қымбат деп ала беру мен ойымша дұрыс емес, стиліне қарау керек. Және де арзан бұйымдар олар да сапалы болып келеді. Ең бастысы қасыңызда консультатор ретінде дұрыс дизайнер таңдап алсаңыз, сізге бұл қиын жолда ремонт жасауда, таңдауда көмектеседі. Айтатын бір кеңесім сіздерге, дизайнды таңдаған кезде бұны көршіге көрсетемін немесе туыстарыма көрсетемін немесе достарыма көрсетемін деп таңдамаңыз. Дизайн бұл сіздердің ішкі дүниелеріңіз. Сол ішкі дүниеңізге қарай және дизайнерді немесе дизайнды таңдағандарыңыз дұрыс болады. Иә, мен осы аспалы шам таңдаған кезде өз басым қателескем. Жатын бөлмеге көп жаңағы басы бар жарық таңдап қойған. Қатты жарық. Иә, қатты жарық. Ол тіптен көзді ойып жібереді. Енді соны жақын арада ауыстырам. Алла Гавринаның маған осы кеңесінен кейін дейсің ғой. Иә, жақсы көмектеседі сияқты. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирден бізде жаңа айтқанбыз. Біздің байланыс нөмірлеріміз 75-72-22, елорда коды 71-72. Бізге хабарласқан көрермен бар. Ирина. Олай болса, шұғыл түрде байланысқа қосайық. Қайырлы таң. Қостанайдан хабарласып отыр екен. Аман, сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Қайырлы таң, эфирдесіз. Тыңдап отырмыз. Қайырлы таң. Мен сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Сізді тұрақты көретін көрерменімін. Қостанай облысынан звондап жатырмын. Жастарым, балаларым, мен кәрі әжемін. Осы істеп жатқан жұмыстарың жемісті болсын, дендерің сау болсын. Әмин. Кешегі мейрам, мынау келе жатқан мейрамдар құтты болсын. Рахмет. Сіздерге жақсылық әкелсін. Менің тілегім сізге. Сосын айтайын деген бір ұсынысым бар еді. Айта ойыңыз. Мынау кеңес деген аста жазып отырған бегущий строкада жазылады ғой денсаулық туралы кеңес. Соны өзгертсе, уже бір жыл болды, сол әлі жүріп жатыр. Қайтадан жаңадан өзгертіп, жақсы-жақсы кеңестер жазсаңыздар деп ойлап едім. Көп-көп рахмет хабарласып, ой пікіріңізді білдіргеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Расымен де біз үшін көрермен пікірі аса маңызды. Иә, хабарласқаныңызға рахмет. Өзіңізде көрерменіміз бар, біз бақыттымыз. Иә, бізде шағын аңдатпа қымбатты көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Иә, бейсенбінің берекелі таңын бізбен бірге қарсы алып отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Таңшолпан тікелей эфирде. Қыздар, халықаралық Кан фестивалінің басталуына да санаулы күндер қалды. Оның салтанатты ашылу рәсімі 14 мамырда болады. Биылғы кинофестивальге 2000 кинокартинаның ішінен 60 таңдаулы жұмыс іріктеліп алынды. Ал бас жүлде үшін 19 картина сынға түседі. Күні кеше Кан 2019 фестивалінің әділқазылар алқасы белгілі болды. Мексикалық кинорежиссер Алехандро Гонсалес Иньярриту Кан фестивалі әділқазылар алқасының төрағасы болып тағайындалды. Иә, естеріңізде болса, ол Бёрдман және The Revenant картиналары үшін Оскар лауреаты атанған. Иньярритудың Кан фестивалімен байланысы да осал емес. Былай дейтін себебіміз, оның сонау 2000-ші жылы ұсынған дебюттік фильмінің өзі осындай беделді бәйгеде бақ сынаған. Одан бөлек Эль Фаннинг, Йоргос Лантимос, Павел Поляковский секілді киносарапшылар қазылық етеді. Қымбатты көрермен, бұл осы уақытқа келіп түскен ақпараттардың бірі, ал біз әрі қарай жалғастыра отырып кезекті тамаша әнге береміз. Қана қозғалғанна, күлім
еңсеріп назданғанда жүрегімді елітті, ғашығым етті. Күні түн ойыма кіріп алғандай көңілімді менің лаулатып алды да кетті. Бір қыз ешбіреуге ұқсамайтын тым ерекше жан менің жанымды баурап алған. Ол секунды сұлу сондай, ол қыз өте өте ұнай. Жүрегіңе шоқ апан қалай, ол әдемі ару айдай. Ол қыз өте өте ұнай. Жолығармыз көр әлі талай. Жолығармыз көр әлі талай. Жасталады қылығымен тартымды балайын тәтті. Көрген сайын таңданбай тұра алмаймын дәл сондай аруды. Жүрегім қаншама күтті. Бір қыз ешбіреуге ұқсамайтын тым ерекше жан менің жанымды баурап алған. Ол секунды сұлу сондай, ол қыз өте өте ұнай. Жүрегіңе шоқ апан қалай, ол әдемі ару айдай. Бұл қыз өте өте ұнай. Жолығармыз көр әлі талай. Жолығармыз көр әлі талай. Ауыраған түсінбедім өзім қалай, шайқасып жеңілгенімді өз өзіме сенбей. Сезімге берілгенімді міне бәле болдың. Енді өзіме ғашық еттің өзіңе. Әрбір сөзіңе көзіңнен байқап ұнайтынымды. Енді сенсіз таппаймын еркімді. Ол секунды сұлу сондай, ол қыз өте өте ұнай. Жүрегіңе шоқ апан қалай, ол әдемі ару айдай. Жүрегіңе шоқ апан қалай, ол әдемі ару айдай. Ол қыз өте өте ұнай. Жолығармыз көр әлі талай. Көр әлі талай. Жолығармыз көр әлі талай. Күннен кейін мұсылман халқы үшін қасиетті Рамазан айы басталады. Дәл осы тұста оның пайдалы қасиеттері жайлы тоқталу тиек. Ораза тамақтану тәртібін бақылауға ғана емес, сонымен қатар сіздің ойыңызды тәртіпке келтіруге мүмкіндік береді. Белгілі бір уақыт аралығында өзіңізді астан шекте, ол тек діни жоралғы емес, сонымен қатар дұрыс тамақтанудың бірден бір жолы. Азықты бая ойланып жеу оның жеңілірек сіңуіне септігін тигізеді. Бірақ бір қызығы, ораза диабет пен ұйқы безі ауруына шалдыққан кей науқастарға оңынан әсер етеді дейді мамандар. Мұны зерттеу барысында Америка медицина университетінің ғалымдары дәлелдеген. Ал ауыз бекітер алдында қандай жайттарды ескеру қажет, нені назарда ұстаған жөн? Бұл туралы тілшіміз Серік Жұмабек бейнеүзік әзірлепті. Тамашалайық. Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Қасиетті Рамазан айы жақындап келеді. Ислам шариғатында мұсылманның 5 парызы бар. Оның үшіншісі ораза тұту. Жалпы ораза кімдерге парыз? Және оразаны бұзатын қандай
жағдайлар бар. Бүгін біз осы жайында айтамыз. Сонымен ораза кімдерге парыз? Ораза ислам шариғаты біздің ханафи мазхабы бойынша. Бірінші, ақыл-есі дұрыс, балиғат жасына толған, жолаушы емес, және жені басы сау, әйелдердің хай және нифас емес кісілерге ораза ұстау парыз болды есептеледі. Ораза қандай жағдайда бұзылады? Ораза ол ішіп жеуден таң атқаннан күн батқанға дейін. Және жұбайымен жыныс қарым қатынастан тыйылу. Осы екі нәрсе негізі оразаны бұзады. Ал дәретті іштен шыққан нәрселер бұзады. Осы екі қағиданы есте сақтау керек. Көп адамдар сұрақ туындайды. Мысалы, шаш қысқарса ораза бұзыла ма? Тырнақ алса ораза бұзыла ма деген. Бұның барлығы оразаны бұзбайды. Яғни бұл бізден шығып жатқан нәрселер. Ал сырттан кірген нәрселер азық ретінде осылар бұзады. Су, тамақ, басқа да нәрселер, дәрі-дәрмек деген сияқты. Ораза уақытында бассейнге немесе ағынды суға түсуге бола ма? Ораза кезінде суға шомылу, душ қабылдау, жуыну, егер құлағы мен аузынан ішіне су кіріп кетпеген жағдайда оразасы бұзылмайды. Намаз оқымайтын адамның ораза ұстауына бола ма? Әрине ұстай алады. Намаз оқудың парызы, оның жаңа сауабы, оның жаңағыдай айыбы, оның жаңағы күнәсі өз алдына деген сияқты, Рамазан айында ораза ұстаудың да сауабы, ұстамағының күнәсі ол өз алдына бөлек құлшылық. Өйткені осылай адам Алланың құлшылықтарын бес парызды орындауға осылай ақырын-ақырын келеді. Яғни мұсылман болып әсте деген осы мағынада айтылған сөз. Ауыз бекітпеген адам ауызашарға бара ала ма? Ауыз бекітпеген адам ауызашарға бара алады әрине. Ауызашарлы уағыздар айтылады. Және сол Рамазан айының ауызашарын бір берекесі болады. Солардан адам әсерленеді. Ағайын туған туысқанның басы бірге кетті деген сияқты. Сол жерде уағыз тыңдайды. Бір-біріне сенде ауыз бекітсейші деп бір-біріне жаңа өсиет айтады. Сондай жағдайда ауызашарға барғанда ол абзал. Тыйым жоқ ешқандай. Арықтау үшін ауыз бекіткен дұрыс па? Бұл дұрыс емес әрине. Рамазан айында ораза ұстау бір Алланың ризалығы үшін, Алла парыз етті деп ораза ұстау керек. Құрметті көрермен, қасиетті айдағы жасаған ізгі амалдарыңызға Алла сауаптан жазып, ұстаған оразаларыңызды қабыл етсін. Әріптесіміз Серік ұсынған ақпарат сіз үшін пайдалы болды деген үміттеміз қымбатты көрермен. Оразаларыңыз қабыл болсын қымбатты ораза ұстаған жан. Ал дәл қазір Таңшолпан ары қарай жалғасады, бірақ аңдатпадан кейін. Қымбатты көрермендер, біздің қонақжай төріміздегі қадірлі қонақтарымыз келіп жайғаса, таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші Гүлмира Сарина және Қазақ ұлттық өнер университетінің дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының дарынды оқушылары Іңкәр Нүптеке және Талшын Қынтаева. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қазақ. Я, бүгін біздің қонақжай төрімізге, студиямызға тамаша бір жаңалықпен келіп отырсыздар. Иә. Жаңалығымыз енді мінекей биылғы жылы жастар жылы деп жатыр. Биылғы жылы сондай-ақ алашта ән оздырған қайраткеріміз ерте дүние салып кеткен өкінішке орай Жәнібек Кәрменов ағамыздың 70 жылдығы. Сол 70 жылдығы аясында бірінші республикалық байқау өтті жас өспірімдер арасында 8 жас пен 16 жас аралығындағы. Соған менің осы Қазақ ұлттық өнер университетінің интернат оқушылары Талшыным мен Іңкәрім екеуі екі топқа барып қатысып келді. Ол жерде орта топ болды және үлкен топ болды. Енді екеуінің алып келген әсері өте зор. Ол жерде 50 бала қатысты. Әр өңірден, шығыстан, батыстан, оңтүстіктен, бар өңірден талантты балалар келді. Талантты балалар барып, сондай үлкен додаға екеуі бақтарын, жаңағы ән әлеміндегі бақтарын сынап қайтты. Иә, Іңкәр, Талшын, алған әсерлерің қандай? Алған әсеріміз өте көп. Біраз тәжірибе жинап қайттық. Абай елін көріп қайттық. Біраз балдармен таныстық. Ол елде бірінші рет болдыңдар ма? Иә, алғаш рет болдық. Енді басқа өңірлерден келген балалар, енді бірінен бір өткен, қазір біздің балаларымыз өте талантты, дарынды. Енді айырмашылық, көрген әсерлерің,
мысалы өздерің репертуарларындағы әндер салыстырғанда қалай болды? Басқа өңірлерден келген дарынды жастармен салыстырғанда. Басқа жерден келген балалар, я, олар да осал болған жоқ, мықты балалар болды. Мысалы, қай өңірдің балалар? Екібастұз. Екібастұздан кім келді? Көкшетау. Үш бала келді. Жаңа бас жүлде алған баланың аты кім? Айдын. Айдын Данияр. Айдын деген бала болыпты. Данияр. Сондай осы Астанадан тағы бір бала барған екен. Қарағанды, Көкшетау, көп деген жерден барған. Енді екеуі бүгін алғашқы телеарнаға шығып, үлкен ұлттық арнаға шығып, толқын үстінде. Жалпы мен бұл балаларды да ертіп келген себебім, қанаттана берсін, халықтың алдына шығып, ертең күнде өнер халықтыкі, өздеріне үлкен жауапкершілік алсын, қадамдары үлкен сахнаға басталғандығын сезінсін деген ой. Бұлардың кешегі ән салып келген сахнасы менің өзімнің кезіндегі үшінші сыныпта оқып жүрген кездегі ең үлкен алғаш қадам үлкен сахна болып саналады мен үшін. Сондықтан да менің толқынып тебіреніс үстінде жүргенім де сол. Осы екі менің енді балапаным десем болады, өсіп келе жатқан өнердегі қанаттары талмай, апайларының алғашқы сахнасына барып, қадам жасап, үлкен ән додасына қатысып келгендігі де мені толғандырып, қасымнан тастамай бүгін сіздердің мені шақырған кездегі шәкірттеріммен келейін деп алып келген. Үлкен сәттілік тілейміз, енді өзіңізді үнемі жолда көреміз. Бір қарасаңыз оңтүстік Қазақстанда, бір қарасаңыз солтүстік Қазақстанда, бір қарасаңыз батыс Қазақстанда. Жақында батыс Қазақстанда үлкен бір үлкен шараға қатысып келдіңіз. Көне даланың ұлы сарындары. Иә, осы фестиваль аясында біздер қазір облыстың орталықтарын аралаудамыз. 6 өнерпаздан құралған, әр жанрдан, арамызда күйші де бар, жыршымыз да бар, Алмас Алматы ағамыз бастаған. Енді қазіргі күнде біз 7 облыста болдық, кеше Ақтөбе өңіріне барып қайтты әріптестерім. Күні өзгерген арқылы мен Ақтөбеге өкініш туралы бара алмай қалдым, басқа жұмыс шақырып алған едім, Шымкент өңіріне барып қайттым. Енді Аллаға шүкір деймін, сол өнердің арқасында осылай әуелдегі осы ағаларымыздан, үлкен ұстаздарымыздан баталғандығымыз шығар. Жалпы осы Жәнібек Кәрменов ағамнан өзім сол мектеп қабырғасында жүргенде бізде Шәкерім Құдайбергеновтің 100 жылдығы тойланған. Сол Бекей-Шекей деген жер бар бізде, Әйгерімнің бұлағы деп аталады. Енді өзім сол Абайдың қызымын ғой, Абай елінің. Сол жерде келіп Жәнібек ағамыз сол мектеп қабырғасында жүргенде менің әнімді тыңдап, маған батасын берген еді. Ең алғаш батаны сол Жәнібек ағамнан алған едім. Сондықтан да осы шәкірттеріме де өнерде қанаттары талмасын дегім келеді. Ерінбей еңбек етіп, халқына қызмет жасап жүрсін. Бұл тек бастамасы ғана ғой. Енді біздің жаңа қыздарымыз туралы мақтап жатырмыз. Осындай жақсы өнер көрсетті деп жатырмыз. Енді біздің көрермендеріміз де дәл қазір күтіп отырса керек. Қайсыңыз бастайсыздар? Енді біздің іңкәр кіші топқа қатысып келді. Іңкәріміз қандай ән орындады? Екінші дәрежелі лауреат атағын алып келді. Іңкәрдің орындауында біз өз айтсын, қай әнді айтады екен, мен домбырасын ұсынайын. Қай әнді айтасың? Іңкәр, қандай ән орындайсың? Менің айтатын әнім Иса Байзақовтың әні «Қалқа». Иса Байзақовтың әні «Қалқа». Қазір сіздер үшін, қымбатты көрермендер. Іңкәр. Ой, бәрек
Мерекелді, рахмет. Рахмет, Іңкәр, көп-көп. Енді сіз өзіңіз нағыз қазақ өнерінің жанашыры ретінде үнемі ізденіс үстінде жүресіз. Өзіңіздің тәрбиелеп жатқан шәкірттеріңіздің өзі мінекей қазақтың қара домбырасын қолға алып, мінекей тамаша қазақтың ұмытылып бара жатқан әндерін орындап жатыр. Енді осы орайда өзіңіздің көзқарасыңыз қазақтың ұмытылып бара жатқан әндеріне қалай насихаттасақ болады? Енді мен ойлаймын, осы мектеп қабырғаларында, ауылды жерлерде, қалалық жерлерде тек қана мынау арнайы ашылған өнер ордаларында ғана емес, оқу орындарында ғана емес, бүкіл мектептерде халық әні, халық күйі оқытылса. Сабақтары болса дейсіз ғой. Оған мықты-мықты мамандар алынса, жалпы тіпті балабақшадан да бастаса болады. Баланың құлағына құйыла берсе, қазақтың өнері, ән әлемі осындай, әні осындай дегендей тәлім тәрбиелі жаңағы құлаққа құйыла берсе балаға, бұл бала біздің өнеріміз осы екен ғой деп танып өседі. Енді қазір енді өкінішке орай ол жағынан көп тыңдалмай жатады, балаларға насихатталмай жатады. Енді қазіргі жастар өсіп келе жатқан халық әндерін тыңдай ма, тыңдамай ма дегендей бізде өкініш болады, қорқыныш та болады. Бірақ енді балаларға осындай арадағы бір жүзден бір оны шығып атса, болмаса оннан бірі шығып жатса да өзіміз құсап елдің арасына шығып ертеңгі күнде насихаттап осы ұлттық өнерімізді дәріптеп алға қарай алып жүреді деп ойлаймын. Өте дұрыс айтасыз. Біз қымбатты көрермендер, әңгімемізді шағын аңдатпадан кейін қайтан жалғастыратын боламыз. Бізден алыстамаңыздар. Әңгімеміз әрі қарай жалғасады. Қымбатты көрермендер, студия қонақтарымен енді Гүлмира ханым 15 мамыр күні өзіңіздің туған жеріңізде сіздің шығармашылық ән кешіңіз өтеді. Иә, сол енді қала әкімінің шақырылуымен концерт өтейін деп жатыр. 15-і өзі менің анамның туған күні. Сондықтан да біз білесіздер, өнерде біздің әулетте жалғыз мен ғана емес, ағам бар, Ербол ағам, қалқаман бауырым бар. Иә. Сол оң жағыма ағамды алып, сол жағыма інімді алып, қандай тамаша бір шығармашылық кешімді халыққа есеп беріп келейін деп отырмын. Бұл жолы ерекше, себебі әкімнің қолдауымен, шақырылуымен бара жатырмын. Сондықтан да жалпы жиі барасыз ба туған жерге? Туған жерге негізі жиі барам. Ауылға барып, шығармашылық байланыстамыз. Ауылға бір қандай да жағдайда бір кештер болмаса, ауылдың аясында мерекелік шаралар өтіп жатса, ат салысып болмаса, ән шығарып беріп, енді оқсыр өздерде сұрайды, енді ән шығаратындай да кішкене алладан келген өнер бар. Ат салысып тұрам, класстастарыммен араласып тұрам, өте жақын хабарласып тұрамыз жиі-жиі. Қандай тамаша, ең басы барлық өнерлі, барлық талантты біздің жастарымызда, үлкен кісілеріміз болсын, барлығы сол ауылдық жерде ғой көбінесе. Кейде бір өзімде ойлаймын, неге ауылдық жерге жиі бармасқа? Сол жерде жаңа біздің Іңкәр айтқан әндер, қазір талшын орындайтын ән, ұмытылып бара жатқан әндер, әуені, сөзі бұзылмаған, нағыз қаймағы бұзылмаған тамаша дүниелерді ауылдан табуға болады. Сондықтан да сіздерге де біз айтқымыз келеді, қымбатты көрермендер, ауылға жиі барыңыздар, балаларды ата әжесіне жиі апарып тұрыңыздар. Енді талшын, өзің қандай ән орындайсың? Есбекаевтың бізді көріп отырған көрермендер күтіп отыр, талшын қандай ән орындайды екен? Айта ғой. Есбекаевтың сөзіне жазылған Жәнібек Кәрменовтің әні ағалары әнін орындап берейін. Есбек Айтұлының сөзіне жазылған Жәнібек Кәрменовтің әні ағалары әнін. Ал тыңдаймыз. Ағалар-ай, ағалар-ай,
қатарын бұзбай тұғын бал арадай. Өздерің қонақтайтын бәйтеректер тамырын балталамай, араламай. Ағалар келді. Қымбатты көрермендер, мінекей өздеріңіз тыңдадыңыздар. Біздің Инкардың орындауындағы тамаша ән, Талшының орындауындағы тамаша ән. Біз дарынды жастарымызға тек қана үлкен шығармашылық табыстар тілейміз. Шәкірттеріңіз барған жерден бәйгенің тек алдында келсін деп тілек айтқымыз келеді. Сізге алдап өтетін кешіңізге үлкен сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, біздің қонақжай студиямызда құрметті қонақтарымыз болған. Біздің Талшын мен Іңкәр және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері әнші Гүлмира Сарина. Біз сіздермен келесі Таңшолпан бағдарламасында аман есен жүздескенше дейміз. Иә, құрметті көрермен, Таңшолпанға берілген эфир уақыты осымен аяқталды. Біз сіздерді жақсы көреміз, әр таңды өздеріңізбен бірге қарсы аламыз. Аман болыңыздар. Жұманың қасиетті таңында жолыққанша аман сау болайық.